Ал кайырлы кеш, курметті көрермендер, курметті дамушы орда, біздің бүгінгі вебинарымызға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен алдағы бір-бір жарым уақыт бойы әңгімелесеміз, сөйлесеміз, сіздерге пайдалы ақпарат беруге тырысамыз. Бұл жерге негізінен кімдер жиналды, қандай мәселемен жиналды, қандай сіздердің сұрақтарыңыз бар, барлығына жауап беруге тырысамын. Бүгінгі вебинардың тақырыбы сапалы маман, табысты маман. Қалай сапалы маман болуға болады, және де 3 айдың ішінде 500 мың теңге табысқа қалай шығуға болады. Яғни, бір-ақ рет табатын 500 мың теңге емес, тұрақты түрде 500 мың теңге табыс табатын маман болып, және де одан ары қарай қалай табысымызды ұлғайтуға болады, соның инструменттері туралы сөйлесеміз. Сонымен, менің даусым қазір сіздерге қалай естіліп тұр, видеом сіздерге дұрыс көрініп тұр ма? Егер де жақсы көрініп тұрса, чатқа плюс деп жазыңыздар, ал нашар көрініп тұрса, минус деп жазып өтіңіздер. Дауыс жоқ деп жатыр. Достар, плюс немесе минус қойып шығыңыздаршы, содан кейін ары қарай жалғастырамыз. Мен сіздердің чаттарыңызға қарап отырмын. Енді шықты дейді. Плюс қоя кетейік. Достар, сіздерге естіліп тұр ма? Егер де сіздерге естіліп тұрған болса, жақсы, рахмет. Рахмет, Хадиша, Қанағат, Аяулым, Қарлығаш, Индира. Рахмет сіздерге көп-көп, олай болса, ары қарай жылжимыз, достар. Бүгінгі вебинарға келулеріңіз сіздердің өздеріңіздің өмірлеріңізден 2 сағаттай уақыттарыңызды, бәлкім 1 сағат болады, қиып отырып осы вебинарға келулеріңіз, бұл сіздердің ізденіс жолында екендеріңізді көрсетеді. Яғни, сіздер даму жолында жүрген, ізденіс жолында жүрген, қосымша табыс тапқысы келетін, бәлкім қосымша емес тұрақты негізгі табыс көзін тапқысы келетін, қазіргі онлайн әлеммен жақынырақ таныс болғысы келетін, немесе онлайн әлемде бұрыннан онлайн мамандықтарды меңгеріп алып жүрген болсаңыз, ары қарай дамығысы келетін, жаңа белесі бағындырғысы келетін жандарсыз деген сөз. Сол себепті мен сіздерге осы вебинарға келгендеріңізге алғыс айтқым келеді. Ал дамып жүрген жандар бұл біздің қоғамның ең алдында жүрген жандар деген сөз. Бүгінгі вебинардың мақсаты алдағы 3 айда онлайн мамандық арқылы 500 мың теңге тұрақты табысқа жетудің жоспарын сіздерге ұсыну, дамығысы келетін, неден бастауды білмейтін жандарға нұсқаулық беру, шынымен табысқа жеткен жандардың кейстерін көрсету арқылы сіздердің дамуларыңызға түрткі болу, және де SMM-шік курсының презентациясын жасау. Вебинардың бағдарламасымен де сіздерді қысқаша таныстырып өтейін. Дауыс шықпай жатыр дейді. Достар, тағы бір кері байланыс беріп өтіңіздер. Сіздерде қалай? Дауыс шықпай жатыр депті. Бар ма? Плюс немесе минус қойып өтіңіздер. Сіздерге дауыс естіліп тұр ма? Естіліп тұрған жоқ па? Дауыс естіліп тұрса, плюс қояйық. Естіліп тұрған сияқты, е? Жақсы. Рахмет. Достар, бүгінгі вебинардың бағдарламасы, дәл қазір біз сіздермен вебинардың алғашқы кіріспесінде уже отырмыз. Бұл вебинардың мақсаты және бағдарламасын сіздерге түсіндіру бөлімі. Ары қарай онлайн табыс туралы сіздерге түсінікті ақпарат бергім келеді. Себебі онлайн табыс туралы әркімнің әртүрлі ойы бар, әртүрлі түсінігі бар. Келесі тақырып біз қозғайтын SMM әр маманға қажет фундамент. Бұл тек қана онлайн мамандарға, SMM-шілерге, копирайтерға емес, сол сияқты дәстүрлі мамандық иелері, қазір мұғалімдерге де, тіпті дәрігерлерге де SMM мамандығы қажет екендігі туралы біз сіздерге ақпарат береміз. Ары қарай біз сіздермен танысамыз, яғни сіздер де өздеріңіз таныстырасыздар, мен де өзімді таныстырам. Біздің жобалар, кейстер жайлы сіздерге айтамын. Біз қалай сапалы мамандар дайындап шығарып жатырмыз. Біздің мектебіміздің жұмыс істеу тәсілі қандай, сол туралы сіздерге нұсқаулық беріледі, және де біздің SMM-шік курсының презентациясы жасалады. Курстың презентациясы жасалады деген сөз, ол курстың сатылымы ашылады деген сөз, және де ең алғашқы болып тіркелгендер, және де осы вебинар ішінде тіркелгендер курсқа ең үлкен жеңілдікпен тіркеле алады, сондай-ақ ол курсқа қосымша берілетін біздің тамаша сыйлықтарымызға ие бола алады. Сонымен қатар мен сіздерге осы сабақтың соңында сұрақтарыңызға жауап беремін.
Плюс-плюс қойған жандарға көп-көп рахмет. Достар, онлайн табыс туралы қазір бір қысқа шағана ақпарат айтып өтейік. Сіздердің онлайн табыс туралы түсініктеріңіз қандай? Маған дәл қазір осы жерде отырған әрбір қатысушының жауабы өте маңызды. Сіз онлайн табыс туралы не ойлайсыз, не білесіз, не естідіңіз осы кезге дейін? Бір жандар бар, түрлі SMM курстарды оқыған, бірақ өзі табыс тауып көрмеген. Тағы біреулер бар, онлайн табыс деп айтады, SMM деп айтады, біреулер ақша тауып жатырым деп айтады, оның бәрі не істейді, тіпті таныстарынан да жақындарынан не істейді, бірақ өзінің көзі жетпеген әлі, өзі ешқандай табыс тауып көрмеген. Қалай табады сонда, не істейді, лайк басқанға ақшаласың ба деп отырған жандар бар. Дәл қазір осы жерде сіздердің онлайн табыс туралы түсініктеріңіз қандай деңгейде екен бір анықтап алсақ, ары қарай біздің сіздермен әңгімеміз жараса кетеді. Сол себепті бір-бір ауыз өздеріңіздің дәл қазіргі деңгейлеріңіз туралы жазсаңыздар екен. Бәлкім сіздер онлайн мамандық меңгерген шығарсыздар. Кім? Копирайтер, SMM, админ деген сияқты мамандықтарды оқып алды. Кім осы мамандықтармен жұмыс істеп жүр? Кім осы мамандықтарды меңгерді, бірақ жұмыс таппай жүр? Немесе кім енді осы мамандықтарды оқығысы келеді, менің қолымнан келеме жоқ па? Ондай мамандықтарды қайдан оқуға болады? Не болмаса, оқу үшін қандай адам болу керек? Қандай қабілет керек? Деген сияқты сұрақтарыңыз бар болуы мүмкін. Қанекей? Мінекей алғашқы жауабымызда келіп жатыр. Рыспаева Ақмарал ханым айтады, оқығым келіп жүр, бірақ оған көзім жетпей жүр едім дейді. Ақмарал ханым, мүмкін болса, тағы да кеңірек жазыңыз. Қандай мамандықтарды білесіз онлайнда, кімдерден естідіңіз онлайн мамандық туралы, және де өзіңіз сенесіз бе онлайн мамандықтан табыс табуға? Табыс тауып көрген жоқпын дейді. Сабақ алып оқыдым, нәтиже жоқ. Мен мүлде оқымағанмын, енді кірісіп жатырмын, таргет оқыдым, бірақ істемеймін. Түсінікті. Үйде отырып адамдарға қызмет ету телефон немесе компьютер арқылы деп түсінеді екен. Аяулым ханым, менің оқығым келеді, табыс тауып көрген жоқпын, копирайтерді оқыдым дейді. Жақсы, түсінікті. Яғни осы жерде қазір белсенді болып жауап жазып отырған ханымдардың басым бөлігі әлі табыс тауып көрмеппін дейді. Осы мамандықтар жайында білу үшін кірдім, маған қатты қажет болып тұр дейді Меруерт ханым. Оқығым келеді, SMM онлайн табыстың бір түрі Инстаграм арқылы, яғни парақшаны әрлеу, белгілі бір уақытта жүргізіп отыру, аудитория жинау. Жақсы, Аружан біледі екен бір шама. Сонымен, достар, сіздер қазір осы кезге дейін Инстаграм деген дүниенің бар екен білесіздер. Әлеуметтік желілер, яғни WhatsApp, Telegram деген сияқты дүниелер бар екен білесіздер. Және де осы жерде отырған әр қайсыңыздың онлайн табыс тауып жүрмін, Инстаграмнан табыс таптым дегенін естіп көргендеріңізге мен сенімдімін. Яғни, достар, сіздер жалпы осы ауада, былай айтқанда, әлемде Инстаграм немесе басқа да әлеуметтік желілер және одан табыс табу мүмкін екенін білесіздер, иә? Бірақ нақты қалай табуға болады, қандай мамандықтар бар, ол мамандықтарды меңгеру үшін сіз қандай болуыңыз керек, ол туралы сіздердің ақпараттарыңыз аздау болуы мүмкін. Егер де біз өзіміз бір нәрсе туралы білмесек, ол бізге бір темный лес, былай айтқанда қара орман сияқты қараңғы болып көрінеді. Яғни біз білмегеннен кейін олай қарай аяқ басуға қорқамыз. Қараңғы орманның ішінде қандай аюлар жүр, қасқырлар жүр, аңдар жүргенін білмейміз. Сол себепті олай қарай аяқ басуға қорқамыз. Ақшамнан айырылып қалам ба, мен алданып қалам ба, нәтиже шығара алмай қалам ба, әлде мен түсінбейтін шығармын, мен қарайып қалдым деген сияқты ойлар да болуы мүмкін. Сол себепті осы вебинарды соңына дейін көрсеңіздер, сіздер неше түрлі кейстермен таныстырамыз бүгін, бұйыртса алдағы уақытта. Әр түрлі мамандар, әр түрлі адамдар, декреттегі аналар, мұғалімдер, министерствада қызмет ететін жандар, дәрігерлер, кім бар, неше түрлі мамандар, бухгалтерлер келіп осы SMM деген мамандықты оқып, осыдан табыс тауып, табысын тоқтамастан еселеп, ұлғайтып, тек қана ақша тауып қоймай, өзін тұлға ретінде дамытып жатқанына сіздердің көздеріңіз жетеді. Достар, онлайн табыс дегеніміз, бұл қолыңда телефон болса, ол телефонның ішінде интернеті болса, жұмыс істеуге басқа ешқандай офиста керек жоқ, аренда да керек жоқ, еш нәрсе керек жоқ, телефоның болса қолыңда, болды, жеткілікті. Басқа да жұмыстар сияқты, бұл да кәдімгі жұмыс.
нағыз шын ақша табатын, табыс табатын жұмыс. Сол себепті бұған да күніне кемі 2 сағат, әйтпесе одан көбірек уақыт бөлу керек екендігін мен сіздерге жасырмай айтқым келеді. Себебі онлайнды оқысам болды, аспаннан ақша жауып тұрады екен деген сіздерде түсінік қалыптаспау керек. Бұл да кәдімгі оқуға болатын, үйренуге болатын, ары қарай карьерный рост жасауға болатын кәдімгі нағыз, тіпті қазіргі кезде біздің елімізде ең көп кездесетін мамандықтардың біріне айналды. Сонымен, достар, ары қарай жылжимыз. Онлайн табыс табудың жалпылама топтап сіздерге үш түрін айтайын. Сіз блогер болып, жарнамадан табыс табуыңыз мүмкін. Блогер болу дегеніміз миллиондаған оқырманың болу деген сөз. Қазір микроблогтар, 2000, 3000, 5000 оқырманы бар микроблогтар өте үлкен сұранысқа ие. Тек қана ол микроблогтағы адамдар гифтен келген түрлі өліп қалған боттар емес, тірі жандар болатын болса, бұндай блогтар өте үлкен сұранысқа ие. Тіпті миллионник блогерлардың өзі осындай тірі жақсы жүріп тұрған 5000-ға дейін оқырманы бар микроблогтарды іздейді. Яғни, осындай кішкентай блогпен де сіз табыс таба аласыз. Екінші жолы бұл эксперт болып өзіңнің өнімінді немесе қызметіңді сату. Эксперт деген сөз сіздерге түсініксіз болса, айта кетейін, бұл бір істің жақсы маманы деген сөз. Дәрігер болуыңыз мүмкін, SMM-ші болуыңыз мүмкін, копирайтер де экспертке жатады, продюсер де экспертке жатады, мұғалім де экспертке жатады, тағы кім болуың, бухгалтер болсаң да экспертсің. Мәселен, өздеріңіз білесіздер, қаржылық сауаттылық жөнінде блог жүргізетін Дәулеттен, былай айтқанда бухгалтер, иә, сол Дәулеттен мырзаның өзі өте үлкен блогпен өте үлкен табыс тауып, өте үлкен пайдасын еліне де тигізіп жатыр, өзіне де тигізіп жатыр. Сол сияқты әр түрлі салалардан үлкен блогер болып шыққан мамандар да бар. Немесе кішкентай ғана блогын жүргізіп отырып, сол блогтан ақ өзіне толассыз клиенттер көзін ашып алған мамандар да бар, достар. Бұл енді эксперт болып өзіңе табыс табу, яғни өзіңнің өнімің деген курсыңды, марафоныңды, өзіңнің кітабыңды, басқа да еңбектеріңді сату. Ал не болмаса консультация, психолог болсаңыз консультацияңызды сатуыңыз мүмкін, мұғалім болсаңыз репетиторлығыңызды сатуыңыз мүмкін, не болмаса балалар, ата-аналарға бала үлгерімі жөнінде консультация беруіңіз мүмкін деген сияқты. Яғни эксперт көбінесе өзінің өнімін немесе курсын, қызметін сатады. Бұл онлайн табыс табудың екінші жолы. Үшінші жолы онлайн мамандықты меңгеріп алып, қызмет көрсету. Вот енді бұл салада дәл осы табыс табу жолында шектеу жоқ. Жасқа да, жынысқа да, мамандыққа да. Менің командамда сіздерге мысал ретінде кішкене айта кетейін, 13 жастағы қыз бала жұмыс істеді. Енді өте пысық, өте сондай еті тірі бала болды. Шымкент жақтан бір ауылдың қызы, Мерей деген қыз. Сол қыз біздің командада бірнеше ай бойы копирайтер болып, дизайнер болып, арасында сторизолог болып қызмет етті. Кәдімгідей курс оқып алған, толыққанды үлкен кісімен бірдей айлығын алып жұмыс істеп тұрды. Сол сияқты менің курстарымның бірінде 75 жастағы Жаңылсын деген апа қатысқан болатын, және де ол кісі бірақ курсты оқыған кезде әуел бастағы мақсаты өзімнің парақшамды жүргізіп үйренсем деген, ары қарай парақшасын жүргізіп үйреніп, жас ұстаздарға ментор болатын, ақыл кеңесін айтатын маманға айналып кетті. Сол сияқты, достар, министерствода жұмыс істейтін қыздар бар, менің командамда куратор болып жүрген. Не болмаса, үйде отырған 5 баланың анасы, 6 баланың анасы деген сияқты қыздар бар, олар да бізде командада толыққанды айлыққа тұрақты, міне 4 жыл бойы жұмыс істеп келе жатыр. Яғни, онлайн мамандықты меңгеру үшін, достар, әйел бол, тек қана еркек бол, немесе орамалда болуың шарт, немесе орамал кимеуің керек, немесе тағы қандай шектеулер болуы мүмкін. Біздің қоғамда бар шектеулердің ешқайсысы да онлайн мамандықты меңгеруге келген кезде жұмыс істемейді. Яғни, кез келген адамның екінің бірі, тіпті екінің екісі дейікші, онлайн мамандықты меңгере алады. Онлайн мамандықтардың түрлері өте-өте көп, достар. Қазір мен сіздердің жазып жатқан сұрақтарыңызға бір көз қырын салам. Бірінші, осы танысу бөлімін аяқтап алайық. Я, танысу емес, кіріспе бөлімімізді аяқтап алайық. Онлайн мамандықтың түрлері, сіздер қалай сонда екінің бірі SMM-ші болады ба, қалай болды деп ойланып қалған болсаңыздар, сіздерге онлайн мамандықтардың қазіргі таңда түрлері өте көп екендігін айтқым келеді. Бұның ішінде бір 40-50 түрі бар дәл қазір. Біз міне бірнешеуін ғана сіздерге көрсеттік. Ол таргетолог, дизайнер, видеограф, сторизолог, копирайтер, SMM-шік, контент-мейкер, прогрев маманы, сату маманы, директолог,
продюсер деген сияқты мамандар. Бұл мамандардың аты сіздерді шоштуы мүмкін. О, ол қалай, продюсер маған қайда, директолог деген сияқты, мысалы, видеограф, ол үшін керемет бір видео түсіруін керек шығар, оператор болуын керек па деген сияқты, сіздерде қорқыныш бас көтермей ақ қойсын. Себебі онлайнда бәрі жеңіл, әлде қайда жеңіл. Сіздерге бір видеограф болу үшін Жүргеновті бітірген режиссер немесе оператор болу шарт емес. Басты-басты ең негізгі былай телефонды ұстайсың, жарығын былай қолыңмен жүргізіп реттейсің, және де былай-былай түсіресің, ракурстың алдынан, артынан, төбесінен, астынан деген сияқты түр бар дегенде сіздерге жеңіл ғана үйретіледі, және соны кез келген видеограф, мобилограф телефонмен ақ түсіре алады. Ал монтаж жасайтын құрылғылар енді ары қарай өте жеңіл әрі қызықты. Қазір барлық өңдейтін монтаж приложениялары телефонға көшіп кетті, білесіздер, бұрынғыдай компьютерің болуы шарт емес. Сол сияқты SMM-шік болуға тіпті телефоның болса жеткілікті. Бір телефоның болса, 2-3 сағат бос уақытың болса, және де жұмыс істеуге бір ниетің болса жеткілікті. Копирайтер делік өзіміз, біздің команда осы соңғы жылдарда, соңғы 2,5 жылда жаз өнер деген копирайтинг курсынан, мен айттым, пашка-пашка копирайтерлар шығардық, сонда да әлі нарықты қамтып бітіре алмай жатырмыз. Копирайтер ол пост жазатын адам. Пост жазатын, сториске қажетті ақпараттарды, яғни мәтінді жазып отыратын адам. Егер де сіз сауаттымын деп есептесеңіз, өзіңізді жазуды жақсы көрсеңіз, жазып үйренгіңіз келсе, онда осы копирайтинг саласын таңдауыңыз мүмкін. SMM-шікті таңдауыңыз мүмкін. Егер де ұйымдастыру жұмысын жақсы көрсеңіз, жылдам бір мамандық жылдам үйренетін болсаңыз, әртүрлі саланың барлығынан хабардар болғыңыз келсе, онда SMM-шік таңдауыңыз мүмкін. Не болмаса, сіз прогрев маманы болып кетуіңіз мүмкін, сату маманы болып кетуіңіз мүмкін, директолог, яғни бір блогердің немесе бір эксперттің директінде отырып, келген сұрақтарға жауап беріп, сол жерде сатылым жасау, ол жерде де өзің бірдеңе ойлап табу, артық бір ақылды болудың қажеті жоқ, оның барлығы сіздерге оқытылады. Мынандай сұрақ қойса, былай жауап бересің, мынандай сұрақ қойса, мынандай жауап бересің деген сияқты дайын скрипт тұрады, скрипт продаж деп айтады. Сол бойынша жұмыс істейтін директолог болып кетуіңіз мүмкін. Қалай болғанда да, достар, ең бастысы мыңдаған, қазір енді мыңдаған демейінші, 40-50 мамандықтың ішінде сіздің оң жамбасыңызға келетін, сіздің икеміңіз бар, сіз жақсы көріп қалатын мамандық болмауы мүмкін емес. Сол себепті қазір осы онлайн мамандар, онлайн табыс деген сіздер әр жақтан естіп жатқан өте кең тарап кетті. Өйткені адамдар өздеріне қызықты, өздеріне қажетті мамандықтарды тауып алып жатыр. Ал ең тиімді жері ол үйіңде отырып жұмыс істеуге мүмкіндік. Немесе жұмысың бар болса, тұрақты қосымша жұмыс ретінде қарастыруға мүмкіндік. Әйтеуір кабинетте байланып отырып, таңертеңнен кешке дейін бітіп отыратын жұмыс емес, достар. Және де бұл сіздерге шығармашылық та еркіндік беретін, қаржылай да еркіндік беретін жұмыс осы онлайн жұмыстар. Осыны ескеріңіздер. Ары қарай маңызды мәселе осы жерде, достар. Көрінбей тұр, дауыс жоқ деп жатыр. Дауыс бар ма, бір ауыз тексере салыңыздар. Достар, барлығының фундаменті SMM. SMM туралы не білеміз? Қазір бір қысқаша айта кетейік. Мен осыдан 4-5 жыл бұрын SMM деген саланы ең алғашқы болып қазақ тілінде сөйлете бастаған адамдардың бірі едім. Құрбыммен бірлесіп, ең алғаш біз осыдан 5 жыл бұрын SMM туралы айта бастаған блог жасадық. Ол блогта біз бастаған кезде SMM дегенді бір космос туралы әңгіме ме деп ойлайтын халық солай қабылдайтын. Орыс тілінде SMM туралы ақпарат жеткілікті болғанмен қазақ тілінде өте аз еді. Сол кезде ең алғашқы болып осы саланы елімізге әкеліп, ең алғашқы болардың бірі болып меңгеріп, өзіміз SMM жобалар жүргізіп, халыққа үйретіп бастаған едік. Содан бері мен қазір Қазақстанда SMM саласының ардагерімін деп айта аламын өзімді, және де SMM-ді бір кісідей білемін. Сондықтан менің сөзіме сенсеңіздер болады. SMM дәл қазір өте жеңіл, өте алгоритмдері оңай, әрекеттері белгілі бір қарапайым жұмысқа айналды. SMM-ші болу үшін бұрын бір шарит ету керек деген ой бар болатын. Телефонды күшті білуің керек, бірден кесте алуың керек оның үшін. Қазір жоқ. Қазір оның барлығын білу шарт емес. Қазір сіздің
онсыз да мына біздің қоғамдағы уақыт пен замандағы сіздің телефонды қолдану дағдыңыз, навыктарыңыз қазір жоғарылап кетті. Сол себепті сіздерге бұл мамандықты мамандық ретінде қарастыру қазір меңгеру өте-өте жеңіл болады. Сонымен SMM бұл әлеуметтік желілер маркетингі. Маркетинг деген сөзден де шошымай қойыңыздар. Бұл да маркетинг дегеніміздің өзі нарықты зерттеу және тиімді, өнімді тиімді өтімді ету жолы. Сонымен достар, бұның өзі түптеп келгенде сату деген сөз. Маркетинг кез келген нәрсені сатудың жолы, соны қарастыру, зерттеу, нарықтағы адамдарды зерттеу, яғни тұтынушыларды зерттеу. Сіз де, мен де, басқалар да бәріміз бір көптеген, бір емес көптеген киім фирмаларының, тамақ, азық-түлік, аксессуар, тағы бір деңгейлердің бәрінің клиенті болып осы нарықта жүрміз. Олар бізді тұтынушы ретінде қарастырады. Бізде өзіміздің шығарып жатқан өнімімізді немесе қызметімізді аудиторияға ұсынар кезде нарықты зерттейміз. Бұл бар болғаны маркетинг деп аталады және де осы үлкен қорқынышты болып айтылып тұрған сабақ SMM-де бір ғана сабақ болып өтіп кетеді. Өйткені қазір уже сұрақтары да белгілі, нақты-нақты сұрақтарға жауап беріп, аудиторияны зерттеп алуға болады. Сонымен достар, ары қарай, сіздерге түсінікті болып жатыр ма? Бір ауыз сіздердің қазір бір минут сообщениеларыңызды қарап шығайын чатқа жазып жатқан. Өзіңізге қазақ тілінде де сұраныс көп пе, әлде орыс тілінде жүргіземіз бе дейді. Достар, орыс тілінде мен осы 5 жыл ішінде бірен-саран маған сұраныстар болды, бірақ мен орыс тілінде жұмыс істемеймін. Сұраныс өте-өте жоғары. Енді сіздер осы сабақтың соңына дейін отырсаңыздар, көресіздер сұрақтың қаншалықты жоғары екен. Міне, апта сайын, ай сайын лек-лек маман шығарып жатсақ та, достар, нарықты қамти алмай жатырмыз. Себебі біз 10 маман шығарған кезде осыдан 5 жыл бұрын SMM-ді қажет ететін 20 ғана адам компания бар болатын. Біз 20 маман шығарған кезде нарықта уже мәй SMM деген бар екен, әлеуметтік желі бар екен, бұл нақты құралға айналыпты, әлем қолданып жатыр, бізде осын қолдануымыз керек, қайдан табамыз мамандар деп іздей бастаған компаниялар, мен 20 маман шығарған кезде олар 30 болып кетті. Мен 100 маман шығарған кезде біздің нарықта 150 компанияға уже маман қажет болып қалды. Бұл шартты түрде сіздерге мысалмен түсіндіріп жатқаным. Яғни, біз күнделікті маман неғұрлым көбейген сайын нарықта кеңейіп жатыр. SMM саласын қажет ететіндер, қолданатындар да кеңейіп жатыр. Яғни, сұраныс артып жатыр. Қазір кез келген дүкен, онлайн жұмыс істейді. Өздеріңізге тапсырыс беретін шығарсыздар, е? Дүкендерге, киімге тапсырыс бересіздер ғой. Тіпті сыйлық қажет болып қалса, аяқ астынан үйге қонақ келіп қалса, тамаққа да, жаңа қатып тұрған полуфабрикатқа да заказ бере салуға болады, аксессуарға да, біреудің туған күні бар болып қалса, гүлдеж бере салып, барлығын біз қазір заказбен жұмыс істейміз. Сонда сіздердің тапсырыстарыңызды қабыл алып, сол парақшаларға осындай дүниелер бар деп шығарып отырған мамандардың барлығы олар SMM-шілер. Яғни, осындай бұрыннан бері офлайнда жүрген, яғни онлайнға шықпай, парақшасын ашпай жұмыс істеп жүрген бизнестер артта қалып жатқандықтан олар да енді онлайнға шыға бастады және де олардың барлығына енді мамандар керек. Сонымен достар, түсінікті, керемет, я керемет түсінікті деп жатыр екенсіздер, мен мына жерде нелерді көрмей қалдым. Машаллах, өте жеңіл және кең мағынада түсіндіреді екен. Сіз осы уақытқа дейін еститінмін, адамдардан сұрасам дұрыс жауап ала алмайтынмын. Енді түсініп жатыр. Мәнсия ханым, бұл әлі тек қана бастамасы. Тыңдаңыздар, мен сіздердің қазір сұрақтарыңызға да жауап беремін. Дауыс керемет, рахмет. Удаленно жұмыс жасауға болады. Удаленно, яғни алыстан, үйден, Американың қазақтары жұмыс істеуге болады, қазақстандық қазақтармен. Менде, мәселен, өзімде осы кезге дейін Қырғызстаннан, Қарақалпақстаннан, Өзбекстаннан шәкірттер өте көп оқыды. Оларда енді SMM саласы аса қатты дами қоймаған болу керек. Не болмаса, орыс тілінде түсінбейтіндері осы біздің қазақ тілін түсінеміз деп бізге келеді ме? Әйтеуір барлық курстарымда бірнеше қырғыз, бірнеше өзбек жүреді өз осы кезге дейін. Яғни, достар, Өзбекстанда отырып, Қазақстаннан клиент тауып алатындар бар. Немесе менің тағы бір шәкіртім бар, Шымкентте тұратын ол қыздың клиенті керісінше Ташкентте. Сол сияқты қазір ғаламдастыру заманында, мына интернет заманында шекара жоқ. Біздің әлемде уже шекаралар жоқ. Сіздер, егер де ағылшын тілін, басқа да тілдерді білетін болсаңыздар, басқа елдің адамдарымен де, азаматтарымен де жұмыс істей аласыздар. Енді басқа елді қоя тұрып, осы Қазақстанның ішіндегі нарықты қамтып алсақ та жаман емес еді. Өйткені, достар, қазір сіздерге
көбінше айтам, вакансия деген чат бар, мен де өзімнің курсымды оқып шыққан шәкірттерді сол жерге отырғызып қоям, және де маған күнделікті осы кезге дейін өзімнің Instagram парақшамда SMM жайлы, SMM-дегі мамандықтар жайлы айтып жүргендіктен көптеген бизнес иелері, не болмаса қарапайым қолданушылар, эксперттер, SMM маман бар ма, маған тауып беріңізші, Алматыдан керек, мына жерден керек, мынадай керек деп айтып жатады, сұрап жатады. Мен оның барлығына өзім барып клиент қылып ала бере алмаймын ғой, мен қайсысы біріне жетем. Мен олардың өтініштердің барлығын жаңағы шәкірттерім оқып шыққан вакансия деген чатқа салып отырамын. Сол вакансия чатынан ақ жұмыс тауып шыққан көптеген біздің шәкірттеріміз бар. Сонымен осы мамандық түрлерінің біреуін оқуға бола ма? Әрине, ол туралы сіз қазір өте жақсы түсінесіз. Инфобизнесте біраз табыс таптым, алайда нағыз SMM маманы болғым келеді. Осындай сұранысы бар, запросы бар адамдар, сіздер қазір дүние күйіп кетсе де осы жерден тыпыр етпей отырыңыздар. Себебі бұл өте үлкен проблема. Сапасыз курстар қаптап кеткендіктен, сапасыз курстарға кіріп алып, оқып алып, SMM-нен жалпы онлайн мамандықтан беті қайтып қалған адамдар көп. Осы менің осы саладағы эксперт ретіндегі жанды жерім дейінші, сендіргім келеді, көздеріңізді жеткізгім келеді. Онлайн мамандықтар бар, табыс табуға болады. Сеніңіздер, бұл бір жерден сіз нәтиже шығара алмай қалсаңыз, бұл барлық курстар сондай нашар деген сөз емес. Бір жерден сізде болмай қалса, дәл сол кезде бәлкім сіз дайын болмай қалғанда болуыңыз мүмкін. Әртүрлі себептер бар. Бірақ жаңағы қазақ айтады ғой, биткөк бөліп тоныңды отқа салма дейді. Сол сияқты сіздер ана курстан табыс таппай қалдым қойш деп енді бүкіл SMM онлайн табыс даму дегенге есікті сарт жаппаңыздар. Жақсы ма? Ары қарай. Сонымен онлайн мамандықты меңгеру үшін қандай болу керек? Кімдер меңгере алады? Бұны меңгеру үшін керемет бір ғажап бастың иесі болу шарт емес. Ниеті бар кез келген адам меңгере алады. Бұл декреттегі аналар болсын, мемлекеттік қызметкерлер болсын, студенттер болсын, тіпті оқушылар, менің өзімде жеке кейстерім бар, оқушылар, шәкірттерім, оқушы болып оқып қана қоймай, кейін жұмыс істегендер, я табыс тапқандар бар, менде шетелде тұратындар бар, зейнеткерлер бар, мұғалімдер, дәрігерлер, басқа да дәстүрлі қызмет иелері бар, жоғарғы білімі жоқ, ешқандай мамандық меңгермеген үйде отырған қыз-келіншектер бар. Осылардың барлығы өздері осы SMM-ді онлайнды меңгере алады. Онлайн мамандық меңгеру қазір 4-5 жылды оқуды қажет етпейді. Бұл аз уақыттың ішінде аз ғана ақша салып, көп ары қарай айлар бойы жұмыс істейтін, айлар бойы табыс табатын мүмкіндік беретін тамаша мүмкіндік құрал, тамаша құрал. Енді сіз кімсіз, сол туралы айта кетіңіздер. Мен пәленшемін, мен мәселен Құралай ханым, сізді оқып жүргеніме 5 ай болды, өте ұтымды түсіндіресіз деп отырған Аида ханым, жазыңыз. Мен 3 баланың анасымын, мамандығым мынадай. Мен маржамын, 2 баланың анасымын, жұмыс істемеймін, декретте отырмын деген сияқты өздеріңіз туралы бір-бір ауыз мына жерге жаза кетіңіздер, кейін маған ол қажет болады. Ары қарай мен жыл жіберем, сіздер өздеріңіз туралы жаза беріңіздер, иә? Сіздер өздеріңізді таныстырыңыздар. Вебинарға тағы кімдер жиналған болуы мүмкін? Достар, қараңыздар. Жаңа бастаушылар, SMM Instagram әлеміне енді ғана қадам басып жатқан, әлі осы сферада ешқандай табыс таппағандар, фрилансерлер, түрлі мамандар, эксперттер, кәсіпкерлер отыруы мүмкін, декреттегі аналар отыруы мүмкін, түрлі SMM курстарды оқығандар отыруы мүмкін, және де қазір SMM-ші болып жұмыс істеп, бірақ көп табыс таба алмай, 50.000, 100.000-нің айналасында, 150.000 көп болса сондай ғана табыс тауып жүрген жандар отырған болуы мүмкін. Сіз кімсіз? Қазіргі осы SMM-ге қатысты деңгейіңіз қандай? Және де өзіңіздің мамандығыңыз, жағдайыңыз, отбасылық жағдайыңыз туралы жаза беріңіздер. Мен ары қарай жылжимын. Әзірге мен сіздерге қазір вебинардан соңына дейін көрген жандарға сыйлық берілетін ескерте кетейін. Instagram мамандықтары бойынша жаңартылған гайд беріледі сіздерге. Упаковка бойынша чек-лист беріледі. Чек-лист дегеніміз тізім. Ана тізімді қарап отырып, өзіңіздің парақшаңызға упаковка жасап аласыз. Мынаны жасайсыз, мынаны жасайсыз, мынау деп кәдімгі сіздерге бастарыңызды қатырмай, артық ақпарат бермей, мынаны жаса деп, соны сызып отырып жасап шықсаңыз, парақшаңызға упаковкаланып шығады. Және де SMM-ші курсына жеңілдікпен тариф тек вебинар көргендерге беріледі. Тек вебинар кезінде тіркелгендерге керемет сыйлық бар, ол туралы мен сіздерге кейінірек айтамын. Сонымен достар, кейінірек айтам деп қойым, кейінірек емес, осы жерде айтып қойыппын ғой, қыздар, но не болды ал?
өзімше кейінірек айтам десем жарайды, осы жерде айта салайық, я енді сіздерден сақтайтын сыр қалмады. Жазу өнері деген қазір сатылымда жоқ, бестселлер болған, аты аңызға айналған қазақ тілді инстакеңістікте копирайтинг бойынша нөмір бірінші курс болған біздің копирайтерлық курсын, курсымызды сыйлыққа береміз дәл осы вебинар кезінде SMM-шік курсына тіркелгендерге. Ол туралы сіздерге тағы да қазір кеңірек ақпарат берем. Ал осы жерге дейін жеттік. Енді менің тура 15 минутта сіздерге өзімді таныстырып өтетін уақытым бар. Бұл да сіздерге қызықты болады деп ойлаймын. Кейбіреулеріңіз өзіңіз менің кезіндегі жағдайымнан қазір өздеріңізді көре аласыздар. Қалай болғанда да біз танысайық. Неге сіздер осы мен айтып жатқан ақпараттың рас екеніне сенуіңіз керек? Күмән болмай ма сондай? Қараңыздар, мен SMM саласында жаңа айтқанымдай осыдан 5 жыл бұрын келген едім. Мына жерде енді басқа суретім табылмай қапты, тура жұмыста отырған кезімдегі суретімізді алыппыз. Қолымдағы Шыңғыс балам, ол кезде Шыңғыс неше айлық екенін білмеймін, әйтеуір айлық өзі сондай дәу бала болатын. Оны көтеріп алып 31-ші каналда мен жұмыс істейтін едім. 31-ші каналға күн демей, түн демей, енді бізде журналистердің жұмысы кішкене сондай мазасыздау болатыны бар. Таңертең шығатын бағдарлама дайын болмай қалса, түн ішінде жетіп барып тексеретініміз бар деген сияқты. Мына жерде бағдарлама тексеруге баламды көтеріп алып барып отырмын. Шыңғыстың 5 айынан бастап мен өзім жұмысқа шығып, жұмыс істеп, кәдімгі өзімнің телевидениедегі жұмысымда жүріп, қосымша SMM-ді осы кезде жүргізіп бастаған едім. SMM-ді үйреніп бастаған едім. Бұл кезде енді менің 3 балам бар, кішкентайым әлі емізулі, қосымша жұмысым бар, атенем бар, күйеуім бар деген сияқты. Телефон неге ұстай бересің, тасташ осы деп жақтырмайтындар бар деген сияқты, иә. Осындай уақытта бастаған едім. Ал мынау екінші суретім, осы жақында түскен сурет. Бұл уақытта енді менің өмірімде көп өзгеріс болды, орамалға келдім деген сияқты. Яғни бұл жерде мен сіздерге айтқым келгені, менің SMM-ді 5 жыл бұрын бастағандығым. Яғни мен бұл SMM-нің ардагері болып қалдым. Одан бері қазір менде өте үлкен команда бар. Енді өте үлкен деп қоямын, өзіме өте үлкен. 4-5 жылдан бері бізде 30-35 адам болып тұрған, тұрақты түрде осынша адам болып жұмыс істеп жатқан үлкен командамыз бар. SMM агенттік болып құрылдық. Аты жөнім Құралай Бауыржанқызы. Мен әлі атымды айтқан жоқпын ба? Бастағаным бері. Олай болса атымды айтайын, танысайық. Менің есімім Құралай. Негізгі мамандығым тележурналист, редактор болып жұмыс істедім. Қазір енді кәсіпкермін деп атаймын өзімді. Көптеген кәсіптерге вложение жасап, ақырындап жұмыс істеп бастап жатқандықтан. Қазір продюсермін, SMM стратегпін. Шуақ продакшн, Шуақ SMM School деген компаниялардың негізін қаладым осы 3-4 жыл ішінде. Және де 35 адамнан тұратын командамыз бар. 4 жылдан бері нарықта жұмыс істеп жатқан сондай-ақ, өз мәзіл деп айтам, 3 балам, 1 күйеуім бар деп. Отбасылық жағдайым осындай, достар. Сіздер де өздеріңіз туралы айта беріңіздер. Мен қазір міне жазып жатырсыздар, көріп отырмын. Жалғастыра беріңіздер. Қазір сіздер туралы мен де оқып өтемін. Сонымен енді жарайды, керемет екесің дедіңіздер. Енді не істедім мен? SMM саласында мен қандай жобаларым болды? Бұл жобаларды мен сіздерге барлығын айту мүмкін емес. 5 жылда істеген жұмысым, кейбіреулерін таныстырып өтейін. Сіздердің көздеріңізді жеткізу үшін дейінші, неге маған сенулеріңіз? Инстакомпет жобасы, бұл менің ең алғашқы бастаған SMM жобам болған. Осыдан 5 жыл бұрын жасалған. Одан кейін домалағана жобасы, бұл да осыдан 4 жыл бұрын нөлден бастап жүргізген парақшам еді. Біз бұл парақшаға бір айдың бір жылдың ішінде 160 мың оқырман жинадық, және де бұл парақшаның ай сайынғы табысы 20 миллионға табысқа жеткен еді. 20 миллион табыс ай сайын тұрақты түрде тауып тұратын еді бұл парақша. Бұл парақшада спикерлер Айнұр Асанберді, Жанар Байсеміз, Алина Шадинова ханымдар еді. Мен SMM-ші болдым. Алина Шадинова деген менің 3000 оқырманы бар кезінде алған клиентім. Қазір 239000 оқырманы бар. Бұл кісіге мен бас кезде SMM-ші болып жұмыс істеп бастадым. Бір жылдан кейін мен ол кісіге продюсерлікке дейін өстім. Яғни, достар, SMM-дер ары қарай өсетін карьерный росты ол продюсер болу. Яғни, сіздердің табыс табу деңгейлеріңізде, өздеріңіздің жеке тұлғалық деңгейлеріңізде, сіздердің мүмкіндіктеріңізде SMM-мен танысқаннан кейін өзі өсе бастайды. Сонымен
мен Алина ханымда 2 жыл ішінде 239 мың оқырман жинадым, және де ай сайынғы табысы 26 миллионға дейін жетті. Орташа табысы шамамен кем дегенде 15 миллион болып тұратындай болды бұл кісінің. Тек қана парақшадан түсетін табыс бұл, достар. Бұл кісінің басқа жұмыстары, бизнесі қосылмайды бұл жерге. Тағы бір кейс айта кетейік, бізде доктор Ғалия деген доктормен жұмыс істедік. Бұл кісімен 4 айдай ғана жұмыс істедік, өте аз уақыт болды. Енді әрине парақшасы маған келген кезде гифке қатысып өте көп боттар бар болатын. Бұл кісімен біз 17400-ге дейін оқырманын жеткіздік. Келген кезде қанша болды есімде жоқ. Бір запуск жасап 450 мың теңге табыс тапты бұл кісі. Тағы Ақнұр Қозыбаева ханымға тоқтала кетейін. Бұл да менің істеген мен ғана емес, мен және менің командамның қасымдағы өзімнің шәкірттерімнің атқарған жұмысы. Біз нөлден бастап Ақнұр Қозыбаева нутрициолог ханымға парақша мен жұмыс істедік. Жоқ, маған келген кезде 1000 ба, енді оқырманы бар еді, әлде одан аз ба? 20 мыңға жеткіздік 2 ай ішінде. Айлық табысы шамамен 2 миллион теңгеге жетті тұрақты түрде, және тұрақты консультациялар. Ол кісінің консультациясы арзан емес, тұрақты түрде консультация алатын клиенттер пайда болды. Келесі кейсіміз бұл доктор Айда Мұхтаровна. Бұл кісімен біз 1 жылда 63300 оқырманға жеттік. Маған келген кезде 11 мың оқырман, оның 90% бот болатын, яғни өліп қалған парақша болған. Бір айлық табысы 14 миллион теңгеге тұрақты түрде жетті, және де ай сайынғы консультациялардан шамамен 2,5 миллион теңге жеке табыс табатын бұл кісі. Так, ары қарай, бұның барлығы парақшаны жақсы жүргізуден. Клиенттердің барлығы тек қана парақшадан келген адамдарды айтып отырмыз, достар. Доктор Жанар деген бізде гинеколог ханымен жұмыс істедік, 1 миллион 800 мың теңгеге запуск жасады, және де тұрақты түрде консультация алатын пациенттерге ие болды бұл кісіде. Ана Ресен ханым бұл кісіге нөлден бастап парақшасын аштық, бірнеше айда, 2 айда екен ғой, 10 мың оқырманға жеткіздік, және де бұл кісіде 2-3 миллион қателеспесем табысқа шықты, және де тұрақты клиентке ие болды. Яғни бұл кісіде психолог, маман тұрақты клиенттерге ие болды. 30-40 миллион теңгеге дейін табыс тауып тұрған, ай сайын 30-40 миллион, тіпті одан да көп табыс тауып тұрған Сүннеттем деген жобамен жұмыс істедік. 11 айда ол кісінің оқырманын 75 мың емес, 90 мыңға жеткіздік. Достар, мына жерде қате кеткен, 90 мыңға жеткіздік ол кісінің оқырмандарын. Парақшасы енді мінсіз идеально жүргізілген еді. Одан бөлек әрине консультацияларға пациенттер тұрақты пайда болды. Шуақ SMM School деген біздің өзіміздің парақшамыз, енді менің өзімнің жеке парақшам емес, менің командамның парақшасы. Бұл жақта да ай сайын 3-4 миллион теңге табыс тауып тұрады өз бетімен. Тағы кім? Енді тез етейін, қысқартайын. Біздің тағы бір жобамыз Көрікті келбет. Бұл 2,5 жылда 77 мың оқырманға жетті, 3 миллион теңге ай сайын табыс тауып тұратын. Және де доктор Аида, психологист, психолог ханым, бұл кісі бір запустен 500 мың теңге табыс тапты, плюс тұрақты консультацияға келетін клиенттер тапты. Одан басқа, достар, осы 4 жыл ішінде, соңғы 4 жыл ішінде біз 200-ден астам парақшаның SMM жұмыстарын атқардық. Енді өте көп олар. Олардың ішінде Алтынай ханым, Анжела ханым, кімді айтсақ болады, Құралай Қалиева ханым, бәлкім сіздерге таныс шығар, Гүлнұр Нұрланқызы деген ханым бар, танымал қазір бухгалтер. Тағы кім бар? Тәттілем Қызылорда. Кімдер тануларыңыз мүмкін? Енді көп, өте-өте көп парақшаларды жүргіздік. Так, көрінбейді. Тағы біреулерді айтсам деп едім осы жерде. Жарайды. Ары қарай. Сонымен, достар, сіздердің көздеріңіз жетті ғой осы жерге дейін. Мен шынымен парақшаны қолыма алып, яғни мен бір нені көріп алып, бір курсты көріп алып, жүгіріп кеп сіздерге соның мазмұнын айтып сатқалы отырған жоқпын. Мен осы саланың ішінде, былай айтқанда, отымен кіріп, күлімен шығып жүрген, осы саланың ішінде сарқылдап қайнап жүрген маман екенімді сіздерге дәлелдеу үшін, жеткізу үшін осы ақпараттарды айттым. Көздеріңіз жетті деп ойлаймын. Ары қарай сіздерге кішкене басқа жобаларым туралы айта кетейін. Бұл жазу өнері 21 күндік копирайтерлік курс, өте үлкен нәтиже шығарған, нарыққа 2000-нан астам мықты копирайтерлар шығарған курс. Осы курсты осы бүгінгі вебинарда сіздердің тегін сыйлыққа алатын мүмкіндіктеріңіз болады. Инсайдмен деген курсымыз бар. Ол да осы вебинар барысында сіздерге сыйлыққа беріледі. 7 сабақтан тұратын интенсив курс. Сол сияқты Инстамастер деген SMM-ді нөлден бастап үйрететін 10 сабақтан тұратын практикалық курс бар.
Осы проекттердің барлығында жаңағы жоғарыда аталған проекттерде біз не істейміз? Біз ол жерде стористе сатылым жасаймыз, копирайтинг жасаймыз, визуалын жасаймыз, маркетингін жасаймыз, инфоөнімін жасаймыз, прогревін жасаймыз, продвижениесін жасаймыз, ахватын өсіреміз, подписчик жинаймыз, сатылым жасаймыз, жеке брендін қалыптастырамыз. Яғни біз, ол біздің командамыз, осы әрбір жаңағы мен айтып отырған мамандықтың бәрін ішінен білет, сыртынан қарап үйреніп алып, солай жасау керек деп отырған адамдар емес біз. Ішінде жүріп, жасап, көріп, посты қалай жасасаң өтімді болады, стористі қалай жасасаң ахват көтерілет деген сияқты күнделікті әртүрлі жобаларда қимылдап жүрген адамдармыз. Ары қарай, достар, маңызды нәрсе маған шәкірттерде, осы аталған клиенттерде барлығы тек қана Инстаграм арқылы келді. Тек қана Инстаграм арқылы. Бұл салада танысың, көкең, әкең, жаңағыдай жемқорлық деген нәрсе жоқ. Өзіңді көрсете алсаң, кім болсаң да өзіңді көрсете алсаң, аудитория көреді. Себебі Инстаграмда барлығымыздың құнымыз бірдей, былай айтқанда. Сен өзіңді жақсы көрсете алдың ба, жақсы болып көрінесің, шынайы көрінесің. Инстаграм, әлеуметтік желілер осы жағынан өте жақсы. Таланттысың ба, талантыңда көрінеді. Мәселен, жай өмірде талантты болып, талантың көрінбей қалуы мүмкін, еленбей қалуы мүмкін ғой, ал Инстаграмда ол көрінеді. Сонымен, Шуақ SMM School-да қазір бізде маркетинг, сату бөлімі, админдер, кураторлар командасы бар. Және де біз қазір дәл қазіргі нарыққа, дәл қазіргі Қазақстандағы жағдайда қандай мамандар қажет екенін 100% біліп отырмыз, көріп отырмыз, осы саланың ішінде жүрміз. Және де көзіміз жетіп отырған нәрсе, онлайн мамандар ауадай қажет. Қат, кәдімгідей, лупамен істейтіндей сіздер жоқсыздар. Ары қарай, достар, ары қарай біз маңызды тақырыптарға кірсеміз қазір. Одан бұрын мен сіздердің кер байланыстарыңызды бір көрейін. Қалай болып жатыр? Менің айтып жатқан ақпараттарым сіздерге түсінікті болып жатыр ма? Менің кәсібилігіме, эксперттілігіме көздеріңізді жеткізе алдым ба? Сол туралы бір ауыз кер байланыс беріп қойыңыздар. Ал Инстаграмда, әлеуметтік желіде, жалпы өмірде еркін адам бұл нарыққа ең қажетті маман, достар. Давайте, мен қазір бір ауыз сіздерді қараймын. Кер байланыстарыңызды сіздер маған жазыңыздар, түсінікті айтып жатырмын ба, жоқ па. Так, есімім Гауһар, 49 жастамын, бір тал қызым бар, бас киім тігем, таргеттен хабарым бар, тамаша. Домалаған ан танимын, Алинан таним, доктор Ғали, Ақнұрқазыбай, бәрін танитын мына жерде отыр екен. Үш балам бар, сонда істеймін. Сонда істейтін менің бір тамаша кейсім бар еді. Бұл сабақ, бұл неге кіргізбедім мен? Сонда істейтін бір маман туралы уақыт болса, қазір сәлденген айта кетем. Ол кісі SMM-ді білгеннен SMM-ші да болып кеткен жоқ, онлайн маман да болған жоқ, бірақ SMM-ді біліп алғанын арқасында ай сайынғы сондағы жұмысынан басқа ай сайын 2 миллион табысқа шыққан еді. Бұл вебинарға мен салмадым ол кісінің айтқандарын, бірақ бір вебинарда айтқаным бар, маған жазып тұратын сондай шәкіртім бар. Так, көрдіңіздер ма, SMM саласына келген кезде қай жағынан болмаса да дамисың, және де дамыған кезде ол сіздің табысыңызға міндетті түрде әсерін тигізеді, көрінісін береді. Бес баланың анасымын, үйде SMM меңгергім келеді, қазір блог жүргізуді қолға алдым дейді. Текреттегі анамын, SMM мамандығы бойынша YouTube-тан керек мағлұматтарды өзіме жазып алып, оны практика жүзінде асырып, ізденістегі анамын дейді. Жарайсыз, тамаша. Тегін ақпарат қазір SMM туралы өте-өте көп, оны да пайдаланып қарап жүргендеріңіз өте жақсы, хабардар болғандарыңыз жақсы, достар. Бірақ тегін ақпараттардың бір но дейтін жері, бір кемшілігі, бірден практикаға қолданып кету қиын. Екіншіден, әлі де бір білмейтін сияқтысың, шынымен тегін ақпараттарда кейбір фишкалар көп, маңызды фишкалар айтылмай қалады ғой, енді олар тек шақыру үшін, адам шақыру үшін жасалатын болғандықтан. Ал сабақта сіз куратордың айтуымен, нұқуымен, түзетуімен, каждый сабақ сұрағыңа жауап алумен бірден практикаға кірісіп кетесіз, сонысы жақсы. Жақсы, Айжан, екі баланың анасы. Бакалавр, ақпараттық жүйе маманы, магистратура, транспортное строительство дейді. Тамаша. SMM-ді тереңнен үйренгім келеді. Сізді Санира ханының парақшасынан көріп жүрмін, танимын. Санира ханым да біздің клиентіміз. Түсінікті, өте, өзім дәрігер гинеколог, SMM аздап білем, парақшамды жүргізе бастадым, бірақ SMM білімді тереңдеткім келеді. Өте дұрыс.
Сізді орамал тақпаған кезден оқимын дейді. Қуаныштымын, бұрыннан оқитын таныстарым осы жерде отыр екен. Керемет опыт мол екен көрініп тұр. Еще очень грамотно, Алла разы болсын дейді. О, маған мақтау жағат деп қояйын, е? Рахмет сіздерге, Алла разы болсын, көңілдеріңізге көп-көп рахмет, жауаптарыңызды оқыдым. Қатып қалды дейді, Нұрғалым, қатып қалды ма? Мен қатып бетіп отырмайым. Нұрғалым, қатып қалдым ба? Жоқ. Иә, қатып қалды деп жазып жатыр. Қатып қалғандар, қатып қалды деп жазыңыздар. Кімге қатып қалдым? Аллаға шүкір, 6 баланың анасымын, сіздің арқаңызда табыс тауып отырмын. Гүлнұр, Гүлнұр. Мінекей, мен шәкірттерім деген отыр екен ғой бұл жерде. Біз тек қана суық аудитория отырма деп ойлаған едік. Сонымен ары қарай тақырыбымызды жалғастырайық, достар. Себебі біздің уақыт деген таяп жатыр, иә? Достар, сонымен кім болсаңыз да, қандай болсаңыз да, қанша жаста болсаңыз да, ең бастысы жоспарлы түрде әрекет ететін болсаңыз, бұл SMM саласында сіз өте үлкен табысқа шыға аласыз. Бұған сеніңіздерші, бұған мен дәлел, менің қаншама таныстарым дәлел, қаншама блогерлар дәлел, енді оған дәлел өте-өте көп, достар. Ең бастысы, бас кездегі бір кішкене қиындыққа шыдап беріп, сабақ уақытында ашып оқу керек па? Сол қиындық қой. Сол қиындықтан өте алмай қалғандар, мен сабақты алған, бірақ нәтиже шығармадым дейді, бірақ өздер сабақ көрмейді көбінесе, немесе тапсырманы орындамайды деген сияқты. Бір 10-15 күндік сабақтың ішінде сол қиындықтарға шыдап кетіп, ары қарай клиенттермен байланыс орнатып жіберіп, жұмыс істеп кетсеңіздер, бұл бір қиын болмайды. Сонымен, достар, сонымен қалай табыс таба аласыздар сіздер? Эксперт болсаңыздар, өздеріңіздің блогтарыңызды жүргізесіздер, өз тауарларыңызды, қызметтеріңізді ұсынасыздар, жеке брендтеріңізді, аттарыңызды қалыптастырасыздар, жеке клиенттер потогын қалыптастырасыздар, сарафанный радио қалыптастырасыздар. Осы айтылғандарға уақыт, қаражат, ресурс бөліп, осы бағытта дамитын болсаңыздар, сіздердің жылдар бойы 20 жыл жүріп, 150 мың, 200 мың алатын жұмысыңызға қарағанда, осы онлайннан табыстар өте көп болады, тиімді болады. 10 жылда тапқан айлығыңыз, табысыңызды мысалы сіз онлайн арқылы жарты жылда табуыңыз мүмкін. Айтпақшы, мен өзімнің жұмысымнан шығуыма түрткі болған осы нәрсе болған. Мен 15 жыл бойы жұмыс істеп тапқан табысымды, оказывается, бір қанша жыл деп ұмытып қалдым. 2 жылда ма тапқан екем, осы SMM-де жүріп, жоқ әлде 1,5 жылда ма тапқан екем. Сол кезде соны есептеп көрген кезде мен мә деп таңғалып, қой мен онда тастайын, бір жолата SMM-ге кетемін деп кетіп қалған едім. Бірақ бірден жұмысымды тастаған жоқпын. Бас кезде ой, бұл онлайн не болады, мама мен папам еще, сонда сен кейін пенсия алмайсың ба деген сияқты қорқыныштары болып, жұмыстан шыққан ес деп сөйтіп шықпай біраз уақыт жүрген едім. Ары қарай онлайн мамандық командада кадрдан тыс жұмыс жасайтын мамандар, достар, бұлар копирайтер, сторизолог, мобилограф, монтаж жасаушы, таргетолог, скриптолог, инстадмен, инстадизайнер, продюсер, проджект деген сияқты миллиондаған мамандықтар. Олардың барлығы SMM-ді білу керек. Барлығы SMM-ді білмейтін скриптолог болмайды, SMM-ді білмейтін продюсер, вообще продюсер SMM-ді білмейтін болса продюсер емес. Копирайтерлардың барлығына SMM оқытылады деген сияқты. SMM бұл ең басты мамандық. Осы мамандықтардың барлығының атасы SMM. Мен қазір сіздерге мысал ретінде өзімнің кейбір шәкірттерімді айта кетемін, олардың табыстарын да көрсеткім келеді. Нұргүл Исаның парақшасына кіріп көрсеңіздер де болады. Бұл менің шәкіртім, осыдан біраз уақыт, қателеспесем, 1,5 жыл бұрын оқыған, әлде 2 жыл болып кетті ме екен. Бұл кісі табыс тауып бастады. Курсқа қатысқаннан кейін ақырындап 1 жылдың ішінде сол онлайндағы табысы 1 миллионға жетті. Сол туралы мына жерде міне айтқаны бар, жазғаны бар. Көздер жетсе, көрінсе, сіздерге оқып көріңіздер. Нәтижемді тек қана фактімен көрсетем деп өз ай сайын маған анда-санда нәтижесін көрсетіп тұрады. SMM саласы бұл кісінің тек қана табысына емес, басқа саласына да әсер еткенінде айтып тұрады. Ары қарай келесі бір Гүлшат ханымды қараңыздар. Күніне 3-4 пост жазам дейді, аптасына 2-3 постқа заказ алам, әр пост 2000-3000 теңгеден табамын дейді. Яғни қараңыздар, аптасына осындай табыс тауып тұрады үйде отырған ана, одан көп табыс заказ алса да болады, азайтса да болады. Яғни өзі уақытын өзі басқарады, табысын өзі басқарады деген сөз. Есептеп алыңыздар енді қанша табыс табады екен бұл кісі. Сонымен, достар, SMM маманы айына бір клиентпен жұмыс істеуі мүмкін, екі клиентпен жұмыс істеуі мүмкін, үш клиентпен жұмыс істеуі мүмкін. Уақытыңыз сіздің қаншалықты бос, қаншалықты уақытыңыз бар. Студент болсаңыз уақытыңыз көбірек шығар, 6 баланың уақыты болсаңыз уақытыңыз азырақ шығар деген сияқты, иә. Бірақ менде Анар деген бір шәкіртім бар, 5 баласы бар, осы қайнап жүретін энергичный
келіншек, бірнеше клиентпен жұмыс істеп жүреді, сол қыз постоянно. Қараңыздар, бір SMM маманы атқаратын өзінің парақшадағы нагрузкасына жұмыстарының тізіміне байланысты 70 мың теңгеден 250 мың теңгеге дейін табыс табуы мүмкін. Бұл жерде біз орташа табысын алып отырмыз, себебі 400 мыңға парақша жүргізетіндер де бар. Мәселе мен десем, я. Мен бір парақшаны 400 мың теңгеге жүргіземін. Сонымен, егер де сіз бір клиентті 70 мың теңгеден 2 клиент жүргізсеңіз, онда 140 мың теңге. Ал егер де 2 клиент жүргізсеңіз, 250 мың теңгеден 2 клиент жүргізсеңіз, онда 500 мың теңге. Мен сияқты 400 мың теңгеден 2 клиент жүргізетін болсаңыз, онда 800 мың теңге, почти миллион табуға болады, достар. Сонымен, SMM маманы бұл Instagram аккаунттың продвижениесі мен стратегиясын құрады. Осындай күшті сөздер күшті, бірақ олардан қорықпаймыз. Продвижение, енді орысшасы солай, алға қарай парақшаны ілгерілету деп аударсам түсінікті бола ма? Яғни, дамыту, ол жердегі ахватты өсіру, көретін адамдарды көбейту, жазылушыларды көбейту, сұраушыларды, лайк басушыларды, пікір жазушыларды, сториске пікірін айтып отырушыларды, қызметіңізді алуға бола ма, консультацияңыз қанша тұрады, мына көйлегіңізді сатып алсам бола ма, немесе қандай өнім сатасыз, сіз соны сұраушыларды көбейтетін, соларды көбейтудің жолын білетін маман деген сөз. Және де осы айда былай көбейтеміз сұранысты, келесі айда мынадай қадамдар жасаймыз, одан кейінгі айда мынадай қадамдар жасаймыз деп есептеп, соны жазып, сызып, стратегия құрып жүретін, бетіп алып жүретін маман. Сонымен, достар, өнімнің концепциясын құрады. SMM маман бұл жеке бренд қалыптастырады, аккаунтты безендіреді, посттар жазуға, парақшаның жаңа оқырмандар шақыруға тікелей қатысы болады. Аккаунтты ақылы және тегін продвижение түрлерін біледі. Продвиженияның, достар, ақылы түрде де өте жақсы дамытуға болады, тегін түрде де өте жақсы дамытуға болады. SMM-де біз соның барлығын оқытамыз сіздерге. Сонымен тағы бір кейсімді өзімнің мысалымды айта кетейін, шенді мен сіздердің көздеріңіз жеткізу мақсатында айтам осындай мысалдарды. Ақназик Шайзат деген менің тағы бір шәкіртім оқыды. Ол кісінің оқиғасы менің жүрегіме өте жақын. Әрдайым айтып жүремін, айтқым келе береді. Себебі Ақназик ханым садиктен няня болып жұмыс істейтін, өзі жаз маған өте көп жазған, енді мына жерде бар ма жоқ па білмеймін, бірақ ол кісі садикте 52 мың теңге айлық алатын няня болатын, кәдімгі жаңағы бала күтуші. Сөйтіп бұл кісі маған келіп оқығаннан кейін 282 мың теңге айлыққа дейін айлығын жеткізе алды. Бұл осы отзывты берген кезде былтыр. Содан кейін биыл, осы бір-екі ай бұрын ол кісі уже 6 күнде 250 мың теңге табыс табатын мүмкіндікке қол жеткіздім. Прогрев жазу арқылы 6 күнде 250 мың табыс табам, ал ай сайын SMM бойынша 250 мың табыс табам деп айтты. Сонымен бұл кісінің табысы 500 мыңға жетті. Сөйтіп ол кісі былтыр еще біздің жаңағы уже 200 мың табысқа шыға бастаған кезде, ақ бір ғана балам бар, соның қасында болғым келеді, садикке 52 мыңға істегім келмейді деп қиналам деп айтатын, бірден садиктегі жұмысынан шығып өзі осы саланың соңына түсіп арға қарай өзін дамытып кетті. Сонымен, достар, мына жерде тоқталғым келетін тағы бір мәселе. SMM-ші тағы да кім бола алады? Ол админ бола алады. Мәселен, админ 50 мың теңге, 100 мың теңге табыс табуы мүмкін, 150 мың теңге табыс табуы мүмкін, 300 мың табуы мүмкін. Мықты админдер сұранысқа ие. Бірақ мықты админ деген сөз ол SMM-ді шемшкесе шағып тұрған админ деген сөз, иә? Тоқталмай қояйық. Жарайды. Мына жерде тоқтала кетейінші. Админ Бақытгүл ханымның несін қараңыздар. Есептеп қарасам, январьдан бастап 2 миллион теңге тауыппын. Айына 400 мың теңге стабильна дейді. Бұл кісіде осындай жақсы табысқа шықты SMM-ді оқығаннан кейін. Енді бұндайлар көп, мен сіздерге бір есіме түскен, көзіме түскендерді осында салып көрсеттім. Бұл Бақытгүл ханым. Бұл кісі админ болып жұмыс істеді. Ары қарай, енді курстың ішінде жүріп 20 мың теңге табыс таптым, 30 мың таптым, 100 мың таптым дейтіндер, курс ішінде жүріп жазып жататындар, күнделікті чатта қайнап жататындайлар. Бұдан бөлек, достар, сіздер SMM-ді білсеңіздер, онда блогер ассистенті болып қызмет ете аласыздар. Блогер ассистенті, ол да өте сұранысқа ие, ауадай қажет, каждый блогерге қажет, енді бір бәрімізге, маған да керек дәл қазір. Ары қарай тоқталмай қояйық, не істейтініне, себебі уақытымыз тығыз болып бара жатыр. Әйгерім Орынбек ханым үш парақша жүргізіп, курстың арқасында уже үш парақша жүргіздім, 100 мыңнан асып кетті дейді. Бұл жаңадан бастаған мамандар бас кезде арзаннан бастап жүргізеді. Ары қарай өзінің ақысын көтереді, себебі практика ұлғайып жатыр ғой. Мәселен, Перизат Таңқаева ханымды қараңыздар, 350 мың теңге табысқа шыққан жазып отырған еді бір жазғанында. Так, мына кісі қанша табыс тапты екен?
100 000 теңге айлыққа шықтым дейді. 100 000 болса да табыс қой енді. Сен 20 000, 30 000, 40 000, 50 000-ға сабақ оқып ап 100 000 табыс тапқан деген ол деген қайта еселеп ақтау деген сөз ғой. Мәселен, біз миллиондарға университетте оқып, соны қайтадан қайтару үшін керісінше, мысалы 4 миллионға оқысақ, соны ай сайын 100 000 теңге, 200 000 теңге айлық алумен қанша уақытта қайтарамыз, иә? Сонымен достар, ары қарай сіздер егер де SMM саласын меңгеріп алатын болсаңыздар, сіздер енді пайызға жұмыс істейтін мамандар болып өсесіздер. Прогресс жазушы, проект менеджер, продюсер болып өсесіздер, ары қарайғы бұл сіздердің лесенцияларыңыз болады. Басқа да мамандықтар туралы енді гайдта сіздерге толығырақ ақпарат беріледі. Сонымен достар, біз сіздерге, мен қазір сіздерге табыс табудың жолдарына қысқаша тоқталып өттім. Ал енді сіздерге сұрақ, сіздерде дәл қазір қажеттілік бар ма табыс табуға деген? Сізге табыс табу, өзіңді дамыту, өміріңді өзгертуге деген қажеттілік бар ма? Бір ауыз жауаптарыңызды күтем осы сұраққа. Давайте сұрақты жауаптарыңызды күтемін. Маржан, мен екінші соткамды алып келші, сол жақтан нені ашып берші, нені, мына презентацияны. Вебинар сол аз уақыт қалды, негізінде ары қарай жарты сағаттың ішінде уже аяқтағым келеді, аяқтай алсам, шама келгенше сол себепті тездетейік. Сіздер де тез-тез-тез жауап бере қойыңыздар, табыс табуға қажеттілік бар ма сізде қазір? Қажеттілік деген, потребность деген сөз. Қажеттілік бар ма, маған керек, даму керек, өмірімді өзгерту керек, жұрттың бәрі дамып жатыр, маған да бір нәрсе істеу керек, өзімнің шынайы менімді көрсету керек, уже ересек болдым, бала емеспін, 30-ға таядым, білмеймін енді қазір жастарыңыз қанша, 40-қа таядым, 50-ге таядым, өзіме ұнайтын іспен айналысқым келеді, өзіме бір қаржылай, бір тәуелсіздік бергім келеді, байланып таңертеңнен кешке дейін бір айлықтың бетіне қарап кеңседе отырғым келмейді деген сияқты сіздерде бір шырқырап тұрған қажеттілік бар ма қазір, соны айтыңыздаршы. Аштың ба, Маржан? Ниеттімін, өзімді дамытып табыс тапқым келеді, бар, сіздің тұлғалық дамуыңыздан бастап, SMM-мен аяқтағым келеді, тамаша, тұлғалық даму ертең басталады уже. Жоқ-жоқ, бұл емес. Презентацияны ашып бер. Болды. Сен маған жіберген едің ғой, е? Так, достар, керек табыс табу керек дейді. Ойланыңыздар, сіздерге не себеп табыс табу керек? Шынымен табыс табу керек пе? Шынымен табыс табу керек пе сіздерге? Руслан вебинарға кірді ме екен? Келеді, керек, өмірімді өзгерткім келеді, ауадай қажет жұмыссыз отырмын, балаларым үшін дамығым келеді, өзім үшін дамығым келеді дейді. Тамаша, достар, тамаша, біздің қазақтың қыздары, өзі қазақтың келіншектері өте өжет, өте бір сондай пысық, өте бір өр қыздар. Егер де мен үшін ең маңыздысы, алдыма келген шәкірттердің мен дамығым келеді, үйренемін, оқимын, осы жердің быт-шытын шығарып бірақ шығам деген мынандай бір железный бір настроймен келгені мен үшін өте маңызды. Сол үшін мен қазір сіздерден сұрап отырғаным, сіздерде осындай қалау бар ма, қажеттілік бар ма? Егер де қалау қажеттілік болса, біздің қазақтың қыздары шықпайтын шың жоқ, біздің қолымыздан келмейтін нәрсе жоқ негізінде. Ал бірақ енді білмеймін, сол керек па, сол не керек деп отырғандар болса, осы жерден шығып кете беруге болады вебинардан, себебі олар нәтиже шығармайды. Керек па, керек емес па, қиын ба ол, сонда еще оқиын ба, тапсырма орындайын ба, содан кейін жұмыс істеп тұру керек па, өзінен өз ақша түсе бермей ма деп отырғандар маған керек емес, оларға даже сатқым да келмейді шынын айтқанда. Так, ары қарай достар. Сонымен достар, рахмет, рахмет, рахмет оқыдым, қажет, балам үшін дамығым келеді, қызымның болашағы үшін өзімді дамытқым келеді дейді, платный ма дейді. Жандарым, мен сізге енді тегін жұмыс істейтінде сіздермен асырамайтын шығарсыздар, иә? Әрине платный. Платный ма деп бір нәрсені тегін бе деп сұрауға ұялыңыздар негізінде. Осы вебинар тегін, осы вебинарда беріледі деген сыйлықтар тегін, ал ақылы нәрсе ақылы болады. Себебі менің осы кезге қанша мен парақшама кіріп көрсеңіздер де болады, тегін вебинарды өткіземін, тегін курстарда өткіземін, бірақ одан адамдар нәтиже шығаратындар кемде кем, өте өте аз. Адам өзі 5 теңге болсын төлеп келген кезде, ақшасын төледім ғой, енді соны қайтарайын деп болсын, ақырын-ақырын сол мотивация болып әрекет етіп, ары қарай табыс тауып кетеді. Жақсы достар, қазір сіздерде осы жерде, иә, табысты болғым келеді дегендер қалсын,
табысты болғым келеді емес, келмейді дегендер шығып кете берсе болады. Себебі біз қазір сіздермен вебинардың келесі ең маңызды бөлігіне кірсеміз. Оған дейін қазір сіздерде қандай проблема болуы мүмкін, мен соны өзім айтып көрейін сіздерге аудиториядан білетінімде. Қаншама курстыға қатыстым, бірақ нәтиже шығар алмадым деп отырғандар қорқып отырады. Осы жолы да осындай болып қалмай ма деген сұрақ бар ма сіздерде, жоқ па? Дамығым келеді, бірақ неден бастауды білмеймін деп отырғандар бар. Онлайн мамандық меңгердім, бірақ табысым өсер емес, арзан мамамын деп отырғандар бар. Онлайн табысқа сенбеймін, бірақ амалым жоқ деп отырғандар бар. Блогтан не түсіріп, не көрсететінімді, контентті қалай жасау керектігін білмеймін дейтіндер бар. Парақшамда көп пайда берем, бірақ продажа жоқ дейтіндер де бар. Мұның бар барлығы, достар, біз осы сабақты сіздер білмегендіктен, SMM-ді жүйелі түрде білмегендіктен кететін қателіктер. SMM-ді жүйелі түрде дұрыс білетін, дұрыс қолдана алатын маман жұмыссыз қалуы мүмкін емес. SMM-ға келген адам тоқтап қалуы мүмкін емес. Өзіңізден өзіңіз ары қарай даму жолына түсіп кетесіз. Онлайн табысқа сенбеу мүмкін емес. Егер де сіз SMM-ді көріп біліп тұрсаңыз, қандай екенін, не істейтініңізді, жақсы маман болып тұрсаңыз, онда сіздің жұмыссыз қалуыңыз мүмкін емес. Өйткені сізде уже сұраныс пайда бола бастайды. Сонымен біз жаңа айтылған мәселелерді қалай шешеміз? Енді соған тоқталамыз, оған біздің шамамен бір 10-15 минут уақытымыз бар. Біз бұл жаңағы айтылған мәселелерді сапалы маман шығару арқылы шешеміз. Сапалы маман бұл өзіне сенімді маман. Өзіне сенімді маман бұл кез келген жобаны қорықпай ала алатын маман. Себебі мен біреулер менің парақшам жүргізіп осынша төлеймін деп тұрса да, өзіне өзі сенбей ол парақшаны алмай қоятындар барын білемін. Қызметін нақты білетін маман өзі қалаған ақыға жұмыс істейді. 100 мың теңгеге парақшам жүргізіп деген жоқ, мен 250 мың теңге аламын деп өзіне сенімді түрде айта алады, өйткені ол өзінің қызметіне сенеді. Сапалы контент жасауды білетін маманда әрдайым клиент болады. Сапалы контент түбінде сатылма келеді. Яғни сізге контент клиент әкеледі, сіздің клиентіңізге де клиент әкеледі. Сонымен ал енді біз қалай сапалы маман шығарамыз? Неге менің SMM, Шуақ SMM School мектебінен шыққан мамандар сапалы болып шығады? SMM шық курсында біз нөлден бастаған новичоктарға да, базалық SMM-ді меңгеріп бір табысқа тоқтап қалған мамандарға да, парақшасын өзі үшін жүргізгісі келетін эксперттерге де пайдалы етіп жасадық. SMM шық курсы туралы ары қарай сіздерге презентация басталады. Сіздер осы курстың ішінде ол курсты жеңілдікпен сатып аласыздар. Әзірге ол курстың бағдарламасымен танысамыз. Мен сіздерге ары қарай SMM курсынан сіз қалай сапалы маман болып шығасыз, сол туралы айтам. Бұл курс бірнеше модульден тұрады. Нөнші модульдің бағдарламасы бұл кіріспе психологиялық дайындық. Инстаграмның алгоритмімен, онлайн табыс жолдарымен, мақсатты онлайн өмірмен ұштастырумен, алға бастырмайтын менталды бөгеттерді жою, яғни проработкалармен айналысасыздар. Бұл сабаққа бонус ретінде өміріңді жоспар сабағы және де самооценка бойынша сіздерге чек-лист беріледі. Бұл әлі тек қана нөлінші модуль. Нөлінші модульдің өзінде сіздер өздеріңіздің алға қарай жүретін бағыт-бағдарларыңызды айқындап, аяқтарыңызға нық тұрып аласыздар. Содан кейін осы модульде уже сіздер дәл өзіңе қандай мамандық лайықты екенін, өзіңе қайсы ыңғайлы, комфортна екенін тауып таңдау жасайсыздар, иә? Сонымен ары қарай және де өте маңызды дүние, мақсатқа жетуді дұрыс жоспарлауды үйренесіздер, достар. Уақыттарыңыз енді босқа кетпейді. Нөлінші модульден кейінгі кез точка асы мысалы Базарбаева, Байбазарова Мөлдір ханымда клиентпен жұмысқа қорқынышы бар еді. Өз блогын жүргізуге сенімсіз болатын, клиент алдында өзін маман ретінде көрсетуге сенімсіз болатын, клиент саны аз болатын Байбазарова Мөлдір ханым осы курсқа келген кезде точка Б дейміз, яғни ол кісі курсқа қатысқаннан кейінгі нәтижесі нөлінші модульден кейін клиентпен жұмыс істеуге психологиялық дайындық алды. 4 клиент парақшасын алдым, кейс жинадым деп айтты. Өзінің 3 күндік сторисінен сторис интенсивін, яғни өзінің курсын сатып үлгерді. Қараңыздар, өстейді енді. Ең бірыңғайсыз жерге келген кезде. Сонымен біз сіздермен бірінші модульге келген едік. Хорошо, что көп нәрсе айтып тастаған жоқ. Біз нөлінші модульді ғана айттық және видео қосайық десек дұрыс болмай қалды, иә? Сонымен бірінші модульде сіздер Instagram және мен деген тақырыппен танысасыздар. Instagram туралы базовый информацияны, фундаменталды ақпаратты осы бірінші модульде алып қоясыздар, достар. Және де осы модульде сіздер нысандағы аудиторияны зерттеу, аккаунттың базалық упаковкасы, позиционирование, нарықтағы өз орныңды белгілеу деген ақпараттарды
ғимараттармен уже таныс боласыздар. Бұл жерде достар айтқым келетіні, мәселен, Мадина ханымды қараңыздар, жұмыс парақшасының упаковкасы жоқ, парақшасының даму жоспары жоқ, контент жоспары жоқ, неден бастарын білмейді, әйтеуір не керек екенін білмейді, бірдеңке керек деп отырған адам болған ғой, былай айтқанда, ары қарай курстан кейінгі жағдай, клиент психологиясымен жұмыс істеуді, сурет, видео өңдеуді, пост жазу, визуал құруды үйренді, куратордың кері байланысымен аудиториямен қарым-қатынас құруды, жеке бренд қалыптастыруды үйренді. Бұл бірінші потоктан, бірінші модульден кейінгі осындай нәтиже. Ары қарай жалғастырамыз. Енді міне өзінің жазғаны біз сіздерге бар жағынан біз өтірік мысал келтірмейміз. Өтірік мысал жазуға да уақытымыз жоқ. Ол керекте емес бізге, себебі шәкірттеріміз өте көп. Мыңдаған адамдар оқып шығып жатқандықтан әр түрлі миллион табатындарда, 50 000 табатындарда неше сияқты жағдайлар болады, достар. Біз солардың ішінде сіздерге міне парақшасында аты жөнінде суретінде көрсетіп мысалға келтіріп жатырмыз, сенімдірек болу үшін. Неке оқыдыңыздар ма? Оқымасаңыздар, кейін оқыларыңыз келсе скриндеп алып осындай біздің оқушыларымыз айтып жатқан сөздерді өздеріңіз оқысаңыздар болады. Сонымен екінші модульде біз контент түрлерімен танысамыз. Контент түрлері бұл жерде сапалы контент жасау, контент арқылы прогресс жасау, сторис деген тақырыптар, я. Ал қосымша ақпарат ретінде бұл екінші модульде контент идеялар, сторис идеялар, нәтиже, не жазам, не айтам деген сіздерде проблема раз и навсегда бір жолата шешіледі. Яғни сіздер жүйелі контент жасауды біліп аласыздар. Бұл екінші модульдегі нәтиже. Сторис принципін түсінесіздер, қаралым санын арттырасыздар, нысандағы аудиторияға бағытталған сапалы контент жасап үйренесіздер. Екінші модульде телефонмен ғана түрлі ойын интерактив жасап үйренесіздер, не түсірем деген проблемадан құтыласыздар. Сөйтіп Ажар, бізге қазір келіп тұрған Ажар ма? Ажар басында өз парақшамды ғана дамытам деп келген екен осы біздің курсқа. Одан кейін парақшаның позиционированиесі, ол кісі тоқма вообще SMM-ші емес, лентада стористе өзін көрсете алмаған, сторизге өзін таныстыру, өнімін презентациялау, жеке тұлғалық қасиеттерді ашу бойынша ақпарат ол кісіге қажет болған екен өзінің тоқма деген саласын дамыту бойынша. Бірақ Ажарда курстан кейін осы мүлдем басқаша нәтиже болған екен. Оны қазір бізге қонаққа келіп тұрған Ажардың өзі айтып береді. Ажар, келіп осы жерге отыра берсің ба, жақындатайын ба? Ой, рахмет. Ажар маған гүл алып кепті, Алла разы болсын. Рахмет көп-көп. Так, Ажар көрініп тұр ма, жақындатайын ба? Дұрыс отыр ма? Микрофон қажет ба? Микрофон қажет па? Аха. Қоспай қойға, давайте. Ажар, сонымен сіздің аточкаңызды айтып жатырмыз. Сіз тоқмашы едіңіз, тоқма саласында жүрген едіңіз. СММ курсқа келгеннен кейін сізде нәтиже қандай болды? Мен тоқма саласында жүргеннен кейін бір журнал шығаруды қолға алдым, эксклюзивный. Сол журнал туралы айту үшін Instagram парақшамды дамыту керек болды. Маржанханнан сторис туралы консультация алған кезде бізде жақында СММ-ші курсы басталады деп айтты. И ол туралы мен реклама көрмесем де бірден басталған кезде алдым. Сторис түсіріп жүрген кезде әлі сабақ біткен жоқ, жартылай болған кезінде маған ішінде маған дайректке осындай ұсыныс түсті, біздің парақшамызды жүргізіп бересің бе, айына 60 000 береміз деді. СММ маман ретінде ол Қазақстандағы Лекс компаниясы дәрілер шығаратын производитель екен. Мен қарап тәжірибе болсын деп жарайды деп келістім. Енді сол парақшаны жүргізіп жатқаныма қазір жетісіне бастадым, азғантай ғана күн болды. Қаралым, бірінші сторис алған кезде 7 000 адам болған, ал қазір ахват 5600 бір нәрсе болды. Вау, пайызға көтерілді. Мәссаған, мынау не деген күшті ахват жасаған. Сіз скрині бар. СММ-ді білмейді, ештеңке деген хабары жоқ СММ саласынан. Тоқмасын тоқып жүрген келіншек былай айтқанда өзіміз сияқты, келіп енді қараңыздаршы аяқ астынан. Өзің көзіңіз жетті ғой, өзің парақшаңды дұрыс жүргізіп көрсете бастасаң бір нәрсе білетініңді өздері сұрап келетін клиенттер пайда болады, иә? Солай екен. А мен таныстарым ішінде онлайн жұмыс істейтін, онлайн табыс табатын ешкім жоқ. Мен онлайн табыс туралы ойлаған да жоқпын, жай ғана өз парақшамды дамытқым келген еді. Енді онлайн табыс табуға болады екен, оған көзім жетті. Сіздің өміріңізде қандай өзгеріс болды осы жұмыс істеп? Мысалы сіз үйде отырған шығарсыз, иә? Үйде отырмын. Енді қазір сіз кәдімгідей үйде отырсаңыз да табыс таба бастадыңыз, басқа тоқымадан да басқа табыс таба бастадыңыз. Өзіңізді қалай сезінесіз қазір? Өзгеріс әкелді ме осы жұмыстар сіздің өміріңізге, бір көңіліңізге? Иә, мен мына СММ бастамай тұрып журнал шығарғанмын, и соның өзінде өзгерісі сол кезден басталған сияқты, өзіме сенімділік артқан сияқты.
жақсы, бірақ әрдайым дамуда болған, әрдайым қозғалыста болған. Күшті. Тамаша. Енді мен өзгеріс болды ма деп сұрап жатқаным, SMM-де жұмыс істеген кезде адам кішкене уақытын жоспарлап үйренеді. Ертең ананы істеймін, одан кейін мынаны істеймін, ананы салайын, парақшаға мынаны салайын, содан кейін постоянно контент қарап, идея қарап жүріп, негізі дамытатын нәрсе сол ғой, иә. Енді сіз қашан бітірдіңіз курсты? Курсты бітірген жоқпын әлі. Әлі болып жатыр 4 жыл. А. Иә. А, осы лектің шәкіртісіз бе? Осы лектің. Аға, достар, сабақ әлі аяқталмаған. Ажар уже табыстап жатыр, өзінің клиент пайда болған, еще 7 просмотрдан 5000 ахватқа дейін өсіру деген бұл өте тамаша. Бұл, яғни сізге курстың инструменттері үйренген сабағыңыз әсерін беріп жатыр деп айта аламыз ғой. Иә, тек қана сіздердің білімдеріңіздің арқасында осындай көрсеткіш өзім дым білмейтінмін. Рахмет, көп-көп рахмет. Ары қарай дами беріңіз, өсе беріңіз, Ажархан. Бізге келіп, ерінбей, түніші болса да келіп, пікіріңізді айтып жатқаныңызға көп-көп рахмет. Шын мәнінде сіздердің мұлай видео көрсетсек те, суреттеріңізді көрсетсек те, өздеріңіз келіп айтқандарыңыз көп деген қыз-келіншектерге талчок болады, түрткі болады. Мен де осылай жасай аламын ғой деген сияқты өзіне сенімділік арттырады. Сізге көп-көп рахмет. Не айтқыңыз келеді? Айтарыңыз бар ма? Сіздерге де рахмет. Шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздерді тек жақсы жағынан көрсететін, сіздерге ұятқа қалдырмайтын. Соны айттыңыз. Сонда шәкірттеріңіз көп болсын, еңбектеріңіз бағалана берсін, жана берсін. Табыс тілеймін. Рахмет, көп-көп рахмет. Тамаша. Ажар ханым, мінекей, көздеріңіз жетті ғой. Рахмет көп-көп, Ажар ханым. Қандай маған күшті гүл әкелді іші. Рахмет. Көрдіңіздер ме, достар, әлі курсты аяқтамаған, мына курстың қазір бір легі болып жатыр, ол лег аяқталмаған, сол курстың ішінде жүріп табыс. Енді ондай кестер негізінде өте көп. Ондай кестер негізінде өте көп, ондай жағдайлар бәрін бірдей шынын айтқан кезде, бір потокта бізде 200 адам, 300 адам қатысуы мүмкін, оның барлығын фиксировать етіп қарап отыру мүмкін емес шынын айтқанда. Кейде 50 адам ғана жиналады, кейде 10 адам жиналуы да мүмкін, бірақ қалай болғанда да әтеуір нәтижелер болып жатады. Осы кезге дейін біздің оқыған шәкірттеріміздің ішінде 70-80% ары қарай осы сала бойынша жұмыс істеп кететіндігін мақтанып айтып қояйын. Сонымен достар, 3-ші модульге келдік. 3-ші модульде сіздер копирайтинг саласымен танысасыздар. Сауатты пост қандай болады? Пост құрылымы, үлгілері, сатылымдық пост формулаларымен пост жазып үйренесіздер. Және де қосымша ретінде сатылымдық пост формулалары мысалдармен беріледі, пост идеялар, контент план шаблондары сіздерге беріледі. Так, ақназық енді мына жақтан шығып. Сонымен достар, 4-ші модуль. 4-ші модульде енді бізде копирайтинг саласына енді кейс айтпай қояйық, айтатын болсақ, мына жерде таң атқанша отыру керек болады. Именно копирайтинг саласынан бізде кейстер өте-өте көп. Копирайтинг деген тақырып бойынша ары қарай дамып, сол тақырып бойынша табыс тауып кеткендер. 4-ші модульде достар, сіздер дизайн деген тақырып оқисыздар. Дизайн, визуал және дизайн, сататын визуал, трендтегі дизайн үлгілері. Қосымша ретінде сіздер шрифттер базасы, әдемі шрифттер болады ғой, соларды қолдануды, қайдан алуды аласыздар. Базасын аласыздар, орнатудың нұсқаулығын аласыздар, визуалдың үлгілері, идеялар қорымен сіздерге сыйлыққа беріледі. Ал нәтижеде үйлесімді визуал жасай аласыздар, шрифттерді сауатты қолданып үйренесіздер, креативті ойлауды дамытасыздар. Біздің команданың және студенттеріміздің визуал бойынша жасаған жұмыстарына міне бір мысалдар. Мынау біздің команданың визуалы, қараңыздар, доктор Айдамұхтарына парақшасы басында мынадай еді, кейін мынадай болды біздің жұмыстан кейін. Женский консультант парақшасы міне басында мынадай еді, кейін біздің жұмыстан кейін мынандай болды. Міне Байбуриева деген тағы біздің бір клиентіміз басында мынадай еді, кейін мынадай болды, жинақы болып қалды. Иә, былай айтқанда Алтынай ханның парақшасы, міне әр клиенттің өзінің мінез құлқына, мынау да біздің бір батыс Қазақстандағы Ақтаудағы клиентіміз, әр клиенттің өзінің ыңғайына, өзінің мінезіне, өзінің стиліне қарай біз дизайн құрамыз, және де сіздер де осыны үйренесіздер. Мысалы Алина ханның дизайны мінекей, қараңыздар, көрікті келбет парақшасы. Енді ары қарай достар, 5-ші модульде сіздер мобилография деген тақырыппен таныс боласыздар. Мобилография бұл камерамен жұмыс, түсірілім жасау ережелері, ракурстар, пландар, видео түсіріп үйрену, монтаж жасап үйрену, бұның барлығын сіздер жеп жеңіл сабақтармен оп-оңай бір модульде меңгеріп шығасыздар. Қосымша ретінде сіздерге монтаж жасау сабағы беріледі, нөлден бастап монтаж жасап үйрену, фото видеоға идеялар, құралдар, видео гайдтар беріледі, яғни приложениялар тізімі барлығы сіздерге беріледі. Нәтижесінде сатылымдық видео креативтер жасайсыздар, монтажды дұрыс түсірілім жасауды үйренесіздер.
Ары қарай, алтыншы модуль. Алтыншы модульде, на жақта да көп кейстер айтуға болады. Уақыт жоқ, бірақ уже. Елена Рухан, саламыз ба, салмай қойық па? Салмай қойықшы. Жарайт, видеомен ештеңке салмай қойықшы, өткен қазір тоқта қалып. Видео бар, сеніңіздер. Видео біздің Талдықорғандағы, біздің бір қазір, соңындай бір қазір уже продюсерский курса біздің оқып жатқан, бұрын біздің бүкіл осындай SMM курстарды оқып алған Эленора ханымды салу керек еді, энергия беретін еді, ол кісі сіздерге, бірақ өкінішке қарай техникалық кішкене ақаулар болып тұр, сол себепті жалғастыра берейік. Сіздер мен сөзіме сеніңіз алыңыздар. Давайте ары қарай 7-ші модульге келдік. Бұл модульде сіздер сатылым және жарнама алаң мен таныс боласыздар. Таргетологтың жұмысы, OLX-те сату, товарниктер үшін Facebook парақшаны таргетке дайындау, қосымша блогерлерге жарнама берерде не білу керек және қалай келісу керек, чек-лист беріледі және де бюджетті тиімді пайдаланып үйрену, таргетологқа тех задания беру деген тақырыптармен танысасыздар. Кез, мәселен, Гүлфара ханымды қараңыздар, не дейді? Гүлфара ханым, енді бұлда менің бүкіл курстарыма қатысып жүрген, бас кезден бастап, бірден бірінші курстан бастап жұмыс істей бастаған, нәтиже шығара бастаған адам. Коттон деген дүкендер желісінде жаңағы бір товар қабылдай ма, соны таратып отыратын пункт раздачи ма, выдачи ма, сондай жұмыс істеген. Біздің сабаққа қатысқаннан кейін ертеңінде ол жұмысынан шығып кеткен ғой Гүлфара, сөйтіп точка А-сы курсқа келген кезде жағдайы. Киім сататын дүкенде сатушы, пәтер ақысын төлеуге де ақшасы болмаған, клининг компаниясында 5000 теңге табыс тапқан, 2020 жылы карантинде бір бөлмеде 3 баламен өзі қалған, нан алуға 100 теңгесі де қалтасында қалмаған кезде ол кісі бізге сабаққа оқуға келген еді. Точка Б-сы, яғни курстан кейінгі жағдай қазір енді қазір ол кісі офлайн сабақтар өткізеді өзі, өзінің тұрақты парақшалары бар, табысы бар. Қараңыздар, қазір сұранысқа ие маман. Так, көп енді мен скриндеп алып оқисыздар ма? Қазір айына 140 000 теңге бұл тұрақты табысы. Талдықорған қаласындағы үздік мамандардың бірі, клиенттердің саудасын арттырып сұраныста жүрген SMM-шік. Енді 140 000 теңге деген бұл бір-екі парақшасынан ғана, себебі ол кісінің кеше ғана мен қонақ етіп өзінің қазіргі сабақ беріп жатқан группасына шақырды. Мен барып өзім шәкіртіме қолдау ретінде сабақ өткізіп бердім. Ол жерде 5-6 қыз отырды, уже 3 қыз емес, офлайн кәдімгідей оларға менторлық жүргізіп жүр. Қазір ақысы да өскен болу керек. Еркін график, берекелі табыс, ақшасын жинап, ертеңгі күнге осознанно қор жинаумен айналысып жүрген осындай менің мақтан тұтатын тағы бір мықты шәкіртім. Гүлфара ханымның да видеосы бар, енді тағы да видеоны қоя алмаймыз, мына жерге қоямыз деп жоспарланған еді, өкінішке қарай видео қойылмайды. Сонымен 8-ші модуль, бұл қателеспесем бізде уже соңына қарай жақындап қалдық. 8-ші модульде сіздер жеке бренд деген тақырыппен танысасыздар. Жеке тұлғаның распаковкасы, жеке брендті қалыптастыру құпиялары, тәсілдері, өзіңе қажетті аудиторияны сегменттеу және де қосымша ретінде сіздерге өз қызметіңді упаковкалаудың чек-листі, распаковка кестесі сияқты көптеген ақпараттар беріледі. Кесте, бізде енді қосымша сабақ, бонус деген дүниелер бұл сабақтың ішінде көп. Ары қарай, нәтижесінде сіздер қызметіңізді қымбатқа сатып үйренесіздер. Өзіңе және клиентке распаковка жасай алатын боласыздар. Клиенттің және өзіңіздің жеке брендіңізді қалыптастыру бағытында жұмыс істей алатын боласыздар. Мәселен, Бану ханымды қараңыздар, бізге келген кезде Қарақалпақстаннан қатысқан еді, қазақша жақсы білмейді, тұрақты табыс көзі болмады, оқуға білімге құлшынысы көп, бірақ соның дұрыс жолын таба алмай жүрді, өзіне ұнайтын жаңа орта тапқысы келді. Яғни Бану ханым тіпті қазақша жақсы сөйлей де алмайтын осы қыз біздің курсқа қатысты. Ол кісі ары қарай сату маманына кетіп қалды. Қараңыздар, бізден алған білімнің өзі ол кісіге сату маманы болуға жеткілікті болды. Өйткені аудиторияны біледі, аудиторияның қажеттіліктерін біледі, аудиторияға қалай сату керектігін, яғни маркетинг заңдылықтарын біледі, аудиторияны зерттей алады және де аудиториямен байланыс құруды үйреніп шыққаннан кейін біздің сабақтан ол кісі ары қарай бір компанияның табысын 2 миллион 640 мың теңгеге жеткізген, осынша пайда алып келген. Алғашқы жұмысы, міне курстан кейін сразу тапқан табысы осындай болды. Жаман емес қой, алғашқы табысым үшін деп өзі маған жазып жіберіпті. Жаман емес әрине, тамаша көрсеткіш. Сонымен соңғы модуль, 9-ші модуль, бұл эксперттілік, біліктілігіңді жетілдіру, клиент сізге өзі ұсыныс жасайтындай контент жасап үйрену, клиент табудың күшті, құпия,
нарықта көп ешкім біле бермейтін тәсілдері 9-шы модульде беріледі. Өйткені сіздер 9-шы модульға келгенде уже о-хо-хо деп тұрған мықты SMM маман болып қаласыздар. Ары қарай блогыңа назар аудартатын лайфхактарды береміз қосымша ретінде. Нәтижесінде өз салаңның бәсекеге қабілетті эксперті боласыздар. Бәсекеге қабілетті SMM-ші маманы боласыздар, иә? Гифсіз, накруткасыз клиент болатын оқырман жинайсыздар және де әрдайым клиент таба аласыздар. Клиент өйткені көп, просто сіздер өздеріңіз таба алмай, соны білмей, табудың жолын білмей жүрулеріңіз мүмкін. Камиланы мысалға алған екенбіз бұл модульге, қараңыздар. Келген кезде онлайнда жұмыс жасап көрмеген еді. Клиентпен жұмыс жасауда қорқынышы көп еді. Офис емес, фриланс жұмыс қажет еді. Қала сыртында тұрады, балалары бар, үйде отырып жұмыс істеу керек болды. Дамушы орта іздеді, соған қарамастан жаза алатын, ұйымдастыра алатын қабілеті бар, бірақ соны іс жүзінде толық қолдана алмайтын. Копирайтингке, SMM-ге қызығушылығы болды, бірақ неден бастарын білмейтін. Камиланың точка Б-сы курс аяқталғаннан кейін біздің командаға project manager болып, SMM-ші болды бас кезде, біраз уақыт SMM-ші болып жұмыс істегеннен кейін ары қарай өсіп project manager болды, копирайтер болды, қазір ай сайын 200 мың теңге табыс табады және де өзінің блогында, яғни өзі жүргізіп жүрген біздің жобамызда пайыз алады. Жазу өнері SMM-ші курстарында куратор, оған жеке өзі айлық алады және де осы жұмыстарды толық үйде отырып, бала шағасының қасында отырып істейді Камила. Бұл біздің Камила деген қызымыз. Сонымен бонус модуль ретінде сіздерге тағы сабақ береміз. 10-шы модуль, ол жерде сіздер Тильдада сайт құрастыруды үйренесіздер, TikTok жүргізуді үйренесіздер, Reels-тің контенті қандай болу керек, Reels арқылы клиент тарту деген сияқты тақырыптарды үйренесіздер, аккаунттың дамыту стратегиясын аласыздар, өнімдер воронкасын құруды үйренесіздер. Бұл да негізінде өте маңызды сабақтар. Сонымен енді сіздерге сұрақ, осының барлығын, мен айтқан осы 9-10 модульдегі сабақтардың барлығын шемішкеше шағып тұрған маман жұмыссыз болуы мүмкін бе? Мүмкін емес пе? Ойлаңыздар, осының бәрін білемін осы тақырыптарды деп. Жұмыссыз қаласыздар ма енді сіздер? Я немесе жоқ деп жауап беріңіздер, мен сіздердің жауаптарыңызға қарай ары қарай жылжимын. Кәнеке, жауаптарыңызды күтем. Қанеке? Жоқ дейді, бұл әрине мынаншама тек қана распаковка мен распаковка маманы біліп болып кетуге, тек қана дизайн бойынша дизайн қалыптастыратын маман, тек қана мобилография бойынша мобилограф болып кетуге болады, тек қана копирайтинг модулінен копирайтер болып жұмыс істеп кетуге, қаншама мамандық алып шығуға болады ғой бұл бір курстың ішінен. Осының бәрін меңгеріп мықты, күшті, команда басқара алатын SMM-шік болып кетуге болады, иә? Жұмыссыз қалмайды. Вот ойлаңыздаршы. Жұмыссыз қала ма адам? Қалмайды. Сонымен достар, біз қазір курстың ұзақтығы туралы айтайын сіздерге. Курстың ұзақтығы 20 күн болады. Бұл курста сіздер жаңа мамандық аласыздар. Өз блогыңды бастап кетесің, эксперттілігіңді онлайнда көрсетіп үйренесің, блогты шаршамай, шабытпен жүргізіп үйренесің, қызметіңе упаковка жасай аласың, өзіңе сенімді SMM маманы боласың, бір уақытта бірнеше клиентпен жұмыс істей аласың, бір реттік қызметіңді ұсына аласың. Бір реттік қызмет деген жаңағы тек қана распаковка жасап беру, консультация беру, аудит жасап беру деген сияқты. Карьера жасай бастайсыздар және де әрине табыстарыңыз ұлғая бастайды. Енді достар, сіздерге тағы да сұрақ, осыншама мүмкіндікті қаншаға бағалар едіңіздер? Давайте, ең қызық жері осы жер. Осыншама мүмкіндікті мен сіздерге, сіздер, мәселен, біз университетте жұмыс оқыған кезде 4 жыл оқып, оның бірінші курсы общий сабақтар, екінші курсы енді кіріспе мамандыққа, үшінші курста мамандықты кішкене оқып, төртінші курста диплом жазам, өйтіп бітем деп қашып пысып жүріп, былай айтқанда 4 жыл уақытымызды жоғалтқан кезде біз бір мамандық алып шықтық. Ал сіздер мына жерде 20 күннің ішінде мынаншама мүмкіндік алып шығасыздар және де енді осындай мүмкіндікті, осындай құндылық беретін, мынаншама құндылық беретін сабақты қаншаға бағалауға болады? Құдайшылықтарыңызды айтыңыздаршы осы жерде. Құдайшылықтарыңызды айтыңыздаршы осы жерде.
Курик сіздердің деңгейлеріңізді, давайте. СММ оқсақ, жаз өнерін оқмай-ақ қойсақ болады ма? Жаз өнері сіздерге сыйлыққа беріледі. Оқисыздар ма, оқмайсыздар ма, сыйлықты алып лақтыр жересіздер ма, оны өздеріңіз білесіздер, е? Бірақ жаз өнерін оқмай қойға болмайды, ай болмайды. Жаз өнер деген ол ерекше курс. Осы СММ шік сияқты курс олда. Бестселлер. 200 мың теңге дейді. 250 мың теңге дейді. 30 мың теңге дейді. 10 мың теңге дейді. 10 мың теңгеге... Так, жаңа мамандық алу мүмкін бе 10 мың теңгеге? Өз блогыңды бастап үйреніп кету мүмкін бе 10 мың теңгеге? Онда 10 мың теңгені біреуге беріп, блогыңызды жүргізіп алуға болады, е, былай қарасаң. Немесе 10 мың теңгеңді біреуге беріп, карьера жасап үйретші маған деп айтсаң, айтып көріңіз. Сол кезде сізге құндылығы түсінікті болады. 25 мың теңге дейді, 30 мың теңге дейді, 10 мың теңге дейді. Бағасы қымбат әрине, бірақ біз үшін қолжетімді баға болғанын қалаймыз дейді. 25 мың теңге себебі осынша ақшам бар қазір дейді. 85 мың теңгеге алуға дайын екен. 150-200 мың, 150 мың, 500 мың. Так, 150-300 мың теңге. Мен хабарласқанда офлайн 300 мың теңге деп еді дейді. Жазуға онша ыңғай болмаса да үйренуге болады. Әрине, әрине, сіздер жазу үшін, вообще әлеуметтік желіде, міне қазір жазып отырсыз ғой, осылай жазатындай сауатыңыз жеткілікті болса болды. Мен үнемі айтам, ақыл есің дұрыс болса, 11-ші класты бітірсең, справка беріп мектептен шығарып тастамаған болса, әйтеуір мынаның басы жетіспейді, мектепте оқи алмайды деп шығарып тастаған адам болсаңыздар, ол кезде сіздерді ары қарай оқытам, мен мектепте оқыта алмаған адамды мен оқытам деп айта алмаймын. Егер де мектепті адам сияқты бітіріп шыққан болсаңыздар, әйтеуір онда оқып кетуге болады, достар. Сонымен ары қарай жылжимыз қазір. Сыйлық айтам, тек вебинарға қатысушыларға ерекше жеңілдік болады қазір. Сонымен біз айтқан бағалардан жеңілдік болатын ескертейін де, содан кейін сіздерге ақырындап бағаларды айтайын. Курстарда бірнеше тариф болатын білесіздер, яғни өз бетіңмен оқу, куратордың сүйемелдеуімен оқу және де VIP тариф, я? Өз бетіңмен оқу тарифі, яғни стандарт тариф, 10 модульден тұрады, 3 тікелей эфир болады, ортақ чатта қосымша ақпараттар, вакансия чаты болады, бірақ сіздерде кері байланыс болмайды, куратор сүйемелдеу болмайды. Барлық қосымша ақпараттар беріледі, оның бағасы 50 мың теңге. Арзан ба? Осыншама мүмкіндік үшін. Арзан деп айтыңыздар деп күштеп қойын ба? Ұрсып-ұрсып арзан деп айттырғасын ба? Сонымен достар, екінші тариф ол куратормен тариф. Күндіз түні біздің курсқа, біздің мектеппен жұмыс істеп, біздің курсқа қатысып көрген осы жерде бір адам болса, қазір айтады сіздерге, біздің кураторлар жарғақ құлағы жастыққа тимей, таңертеңнен кешке дейін 24 сағат бойы, аптасына 7 күн бойы курсанттардың сұрақтарына жауап беріп отырады. Барлық курсант, сіздер оқыған басқа бір курстарыңызбен салыстырмаңыздар, мен басқа курстарда қалай екен білмеймін, дегенмен де осы уақыт аралығында ғана жауап беру, немесе 4-5 сұраққа бір жауап беру, аудиомен анда-санда бір жауап беру деген сияқты емес. Сұрақ қойдың ба, жауап келеді. Сұрақ қойдың ба, жауап келеді. Әрбір сұрағыңызға сіздерде тықылдап жауап беріліп тұрады. Әрбір білмей қалған жерлеріңізде сіздерде жетелеп жол көрсетіп отырады біздің кураторлар. Себебі біздің кураторлар өте-өте компетентті кураторлар. Ништа жұмыс істейтін кураторымыз бар, мәселен, я, Назарбаев мектебінде доктор PhD доктор кураторымыз бар. Министерствада жұмыс істейтін қызымыз бар, бір ол да куратор болып жұмыс істейді бізде. Яғни мен кураторлардың педагогтық қабілеттерінен бұрын СММ-ді мықты білуімен қатар менторлық қабілеттері болуын, шәкірттерін мотивировать етіп алға қарай жетелеп отыра алуына өте қатты көңіл бөлемін және өзім үнемі тексеріп отырам. Ары қарай куратор мен тариф, сонымен достар, 75 мың теңге. Су тегін деп айтыңыздар осы жерде деп қояйын. 10 модуль, тікелей эфир, чаттағы барлығы, почти бағдарламаның барлығы бірдей, бірақ менің кураторларым ерекше, кураторлық топтарым ерекше жұмыс істейтін болғандықтан, кураторларым өте қымбат және мықты нәтиже беретін болғандықтан сіздерге олармен жұмыс сіздерде 75 мың теңге болады. Ары қарай, үшінші тариф, VIP тариф. Бұл VIP тарифтің бағасы енді 170 мың теңге. Мен өзім кері байланыс берем сіздерге. Түсінікті, иә? Әр тапсырма бойынша жеке барлығы бар, бұның бағасы 175 мың теңге болады. Сонымен бағалар қалай? Гүлім ханымға разымын, біздің куратор болған қатал, бірақ түсінігі мол дейді.
Қол қысқа дейді. Қол қашан ұзарады енді. Так, давайте, достар, ары қарай. Сонымен енді жеңілдіктер. Кім жеңілдікті тыңдағысы келеді? Кім жеңілдікпен таныс болғысы келеді? Солар «уу» деп қойсаңыздар болады, от жіберіп қойсаңыздар болады. Жеңілдікті хабарлаймын ба, достар? Оттарыңыз қайда ататын? Жеңілдік. Әрине, сіздерге тек қана осы вебинарды тамашалаушыларға, вебинар кезінде тіркелушілерге одан да күшті жеңілдік болады, ал бірақ вебинарды тамашалаушыларға арналған жеңілдік ол 50%. Стандарт тарифке 50% жеңілдік, куратормен тарифке 50% жеңілдік, бірақ VIP тарифке жеңілдік жоқ. Сондықтан таңдауларыңызды жасаңыздар. 25 000 теңгеден стандарт тарифке, куратор мен тарифке 37 000 теңгеден жинаймыз. Ескерту, куратор мен тарифте бізде 25 адамнан аспайды адам саны. 25 адам ғана кураторлық тарифке жинала алады, сондықтан кураторлық тарифте сіздерде 25 орын бар. Рахмет, рахмет, от атып жатырсыздар. Көріп отырмын, рахмет, тамаша кер байланыстарыңызға, рахмет, осылай белсенді болу керек. Көріну керек, өзіңе керек нәрсені жұлып алу керек, өмірде өткен аузыңды ашып жүрсең, саған ешкім келіп жақсы нәрсесін бермейді, ешкім келіп сізге сен айт, сен же, сен көр деп етіп көтермейді ғой. Сіз қазір ересек адамсыз, сіз қазір үлкен кісісіз, былай айтқанда біз уже бала емеспіз, бізге мамамыз жетелеп жүрмейді, папамыз жетелеп жүрмейді, біреу дайын әкеп бермейді. Енді біз осы өмірде өзіміз сияқты адамдардың арасында өзімізді өзіміз көрсетуіміз керек, осылай белсенді болуымыз керек. Өзім жақсы көремін, әдетте осындай вебинардан бастап өзі арғыр нәтиже шығаратын қыздар көрініп тұрады. Олар курста да белсенді болады, олар клиентті де жылып әкетеді, сабақты да жақсы меңгереді деген сияқты. Сондықтан от атып жатқан сіздерге көп-көп рахмет. Давайте ары қарай жылжимыз. Сонымен жеңілдік жасадық. Жеңілдік 50%. Жеңілдікпен куратор мен орындар 25 орын, ал стандарт тарифке орын енді шексіз, ол жерде үлкен группа жасауға болады, кері байланыс біз бермейтін болғандықтан. Ал кураторлар әрбір қатысушыға жауап беріп отыратын болғандықтан, ол жерде кішкене орын санын шектейміз осылай. Бронь дайтам ба енді? Қазір брон деген нәрсені айтам ба? Айтам ба? Жоқ, бронды басса, Каспий көрсе. Шықты ма қазір брон? Ой, қыздар, достар, брон деген не шықты? Сіздерде тетік шықты, міне экранның астында. Сол брон деген тетікті бассаңыздар, сіздер қазір брон жасай аласыздар. 5000 теңгеден брон жасап қоюға болады. Сіздерге қазір команда айтып жатыр, мен мына жерде ұмытып кеттім, даже мен ана контентке кетіп қалдым, өзімнің мамандығымды, өзімнің осы сіздерге беретінімді, мазмұнын, осы вебинардың жақсы көретінім соншалықты, мына сатуға келген кезде ұмытып қалам, ана жерде ана кнопканы, мына жерде мына кнопканы бас деген нәрселер болады ғой. Енді сіздер брон жасайын десеңіздер, ақырын мына қазір қызыл тетікті бассаңыздар, админдерге түсесіздер, рассрочкада бар, бөліп төлеуде бар. Каспиге түсе ме? Каспиге түсесіздер екен, өтірік айтам, Каспиге түсесіздер. Каспиде оплата дегенді басасыздар да. Сол жақта енді неге бірінші бронь аштық? Жоқ, полный оплатасын жасай береді сол жерге. Енді неғып бронь деп аштық, полный оплатасын жасайтын болса? Өзінің орнына полностью бронь жасайды. Орнын алады. В общем, бронь деген, мен ойласам, ана 5000 теңге жіберіп қоятын екен деп. В общем, шатастырдым сіздерді. Достар, кураторлық топқа орын алу керек. 25 орын ғана болғандықтан толық төлем жасап, өз орындарыңызды алып қоя аласыздар. Осы 50% деген жеңілдік бұл вебинар аясында екендігін сіздерге ескерткім келеді. 37500 теңгеге сіздер жаңа мамандықты дәл біз сияқты мектептен меңгеру енді почти мүмкін емес, себебі біздің мектебіміздің талабы, біздің мектебіміздің жүйесі, осы 5 жыл бойы қалыптасқан біздің мектебіміздегі методология ол нәтиже шығартпай қоймайды. Мен әрине білем, қазір SMM-ді 1000 теңгеге сатып жүргендер бар, 500 теңгеге сатып жүргендер де бар, 10 мыңға да, 15 мыңға да сатып жүргендер бар. Бірақ сіздер қазір сол баяғы өзіміздің арзан бірақ алайын, көбірек алайын, жаңағы скидкамен тұрған, маған керек емес, үш шипканы қатар сатып алайын,
дизайн бірдей болса да, зато скидкамен деген сияқты сондай түсінікпен арзан дүниеге ұмтылуларыңыз мүмкін. Сондай түсінікпен осы бағаның өзін қымбат көрулеріңіз мүмкін. Бірақ нәтижесінде сіздер сол 15 мың теңгені далаға шашқан жақсы ма? Жоқ, әлде 37 мыңды бір рет төлеп, ары қарай қанша уақыт бойы осы білімнің маңын жеп отырған жақсы ма? Сондықтан достар, тым-тым арзанның жілігі татымайды негізінде. Тым-тым арзанның. Көп жағдайда осы SMM туралы дұрыс емес, жаңа онлайн мамандық, онлайна табыс табу деген дұрыс емес деген сияқты түсінік қалыптастырған, сол тым арзан курстар, тым-тым арзан курстар. Олар енді осы, мәселен, менің шәкірттерім арасынан да шыққандар бар кезінде, алғаш кезде, әсіресе қазір енді шыға қоймайды. Қазір менің шәкірттерім курсқа келген кезде бірден тұлғалық дамуы да реттеледі, өзінің құндылықтары да көтеріледі, адам ретіндегі мақсат мүддесі, миссиясы да анықтала бастайды, өзіне адам ретіндегі өзінің құрметі арта бастайды, өзінің алдына қоятын мақсаты биіктей бастайды. Олар уже ұрлық жасау, біреудің бір нәрсесін жаңа көрсетпей алып қойып, мына жақта арзанға сатып жіберу деген қадамдарға менің шәкірттерім бармайды. Өзінен өз сондай бір керемет орта қалыптасады біздің курстарда. Сол себепті осындай ортада болу, осындай дамушы ортада болу, осындай сенімді болатындай, аяғыңа нық тұратындай курста оқу 37 мың теңге қымбат емес меніңше. Давайте енді тәуекел ететіндер болса, брон деген тетікті басыңыздар да, ары қарай жылжыңыздар, ар жағында сіздерде Каспи ашылады, сол жақта уже төлем жасай аласыздар. Кән, халық не айтып жатыр екен, мен көріп қояйын, мына жақта қарамай сөйлеп отырмын. Бөліп төлеуге болады дейді. Каспи рет 6 айға рассрочка арқылы оплата жасай аласыздар екен, бөліп төлеуге болады. Ретпен төлем болса, ойланбай жасаушы едік көп адам дейді. Пожалуйста, ретпен төлем бар деп тұрмыз ғой. Бар ен ұрғалым е? Все. Ана тетікке кірсеңіздер, оплатить дегенді басып, ары қарай ретпен төлем жасай аласыздар. Әселдің номерін шығарамыз ба? Брон жасаған чекті қайда жібереміз дейді, ойбай. Ары қарай достар, курсқа қатысушылардың барлығына, осы SMM курсын сатып алғандардың барлығына бірдей инста админ курсы сыйлыққа беріледі. Бір оқпен екі қоянды атқан деген осы. Ары қарай. Қалай төлем жасайым дегендер, енді мына тетікпен де өте алмай отырғандар, Каспиден мына реквизитте төлемдеріңізді жіберіп, дәл қазір орындарыңызды алып, одан кейін чекті Әселге жібересіздер. Әсел деген менің 5 жылдан бері қасымда жүрген адал админім бар, сол қызға чекті жібересіздер, Әсел сіздерді бірден тіркеп отырады. Гүлзат, сіздің оплатаңыз түсті, құттықтаймыз дейді. Гүлзат деген пысық, жылдам еті тірі. Дамимын, маған осы курс қажет, маған әйтеуір өмірімізге, өміріме өзгеріс енгізу қажет, әйтеуір бір жаққа қарай дамуды бастауым керек деп асығып отырған, пісіп жетіліп тұрған осы жерде көрерменіміз төлем жасап үлгерген екен. Гүлзат, сізді құттықтаймын. Бұйыртса, курста кездесеміз. Өкінбейсіз, өкінбейсіз бұл курсқа қатысқаныңызға. Аллаға мың да бір шүкір, енді мен осы кезге дейін оқытқан шәкірттерімнің ішінде бір негатив айтқан, дұрыс болмады, көңілім толмады деп айтқан адамдар енді кемде кем. Өтте кемде кем, жоққа тән, жоқ деп айтуға болады. Арасында бірен саран, үйінде бір қиын жағдай болып қалған, өлім болып қалған, денсаулығы болмай қалған деген сияқты бір себептермен сабақ көре алмай қалғандар болмаса, и то олар мен сабақ көре алмай қалып едім деп айтады. Курсың нашар болды, түсіндіргенің нашар болды, маған жеткізбедің, жеткізе алмадың, түсінбедім деген бір адам болған жоқ. Мен сіздерге сабақты, мына миларыңызды ашып, езіп, құятындай етіп тұрып түсіндірем сабақтарда. Мен ғана емес, бұл сабақта практик, қанша жылдан бері, міне 5 жылдан бері қасымда жүрген менің командамның белді мүшелері, тек қана экранда өсіп сабақ айтумен ғана жүрген емес, күнделікті қолымен осы жобалардың ішінде клиенттермен жұмыс істеп, клиенттердің жұмысының ішінде қайнап жүрген, парақшаларды көтеріп жүрген, парақшалар арқылы клиент тартып жүрген, парақшаларда продажа жасап жүрген менің project менеджерлерім Маржан, Нұрғалым сіздерге сабақ береді осы курста. Олардан негізгі маңызды үлкен сабақтар болады сіздерге. Бұл біздің командалық курсымыз. Түсінікті ме? Ары қарай.
айфон болу міндетті емес, стандартты да брондау. Иә, орын алыңыздар, барлықтарыңыз орын алыңыздар, достар, себебі біз білуіміз керек, қанша адамға орын ашамыз, қанша жабамыз, ары қарай біз қосымша вебинар. Егер де мәселен орындар толмаса, біз тағы бір вебинар өткізіп жібереміз деген сияқты. Орындар қазір толып қалатын болса, онда уже все, вебинар өтпейді онда. Сондықтан, доступ қанша ай болады? Сабақ курс аяқталғаннан кейін? Шайма. Курс аяқты. Курстың өзі 20 күн. 20 күн, 20 сабақ. 20 күн, не? Курстың өзі 20 күн, 20 күннен кейін уже сіздер не жасайсыздар? Так, ары қарай, достар. Сонымен, енді түсіп жатыр ма төлемдер? Иә, түсіп жатыр. Ботагөз, Сайгида. Әкесі енді көрсетейік та. Төлемдер түсіп жатыр екен, енді мен мына жерде сіздерге программа көре алмай қалдым дейді. Ту, Ботахан, қайда жүрсіз? Программа деген от болды ғой, от. Так, Ботагөз, Саида, төлем жасап жатқан қыздар, Гүлзат, Рахмет, Малатсы, Қарлығаш, Сағида, Хадиша, Хадиша Фы деген басқа қыз ба? А, бір қыз екен, екі рет бөліп жіберген екен. Әсем Гөл деген сияқты ханымдар оплата жасап үлгеріп жатыр. Жарайсыздар, орындарыңызды алыңыздар өздеріңіздің, сөйтіп Каспиде не деп тұрады таппай. Каспиде не деп тұрған таппай отырғандар, қыздар, давайте экранға қараймыз. Экранда сіздерге реквизит деп мына жерде картаның нөмірі жазылып тұр. Осыны каспилеріңізге саласыздар да, Әселге төлейсіздер да, чектеріңізді Әселге жібересіздер. Так, ары қарай. Ары қарай әңгіме бар әлі. Ары қарай жалғастырамыз. Сонымен, достар, скрин жасап ала салыңыздаршы, мен ары қарай нені аша берем. Мына парақты, слайдты ары қарай қозғата берем. Скрин жасап алыңыздар, осы жерден Әселге хабарласып үлгеріңіздер. Куратор мен топтарға 25 адам ғана алатындығымызды сіздерге тағы да естеріңізге салайын, себебі 25 адаммен ғана куратор тікелей жұмыс істейді. Сонымен курс қалай өтеді, достар? Курста 10 модуль болады, әр қайсында 2-3 видеодан болады, уже 4-5 видеоға дейін өсіп кетті негізінде. 3 тікелей эфир болады, чаттарда қосымша ақпарат болады, чек-листер, нұсқаулықтар, аудио, фото, материалдар, мысалдар, енді сіздерде шаблондар, олар өте көп беріледі, дайын материал көп беріледі. Практика болады, әр сабақта үй тапсырмасы беріледі, дәріс аласыз, бірден тәжірибеде қолданасыз. Бұл практикум, практикум курс, күнделікті жасайтын. Осы курстың ішінде жаңа өздеріңіз Ажар ханымды көрдіңіздер ғой, курстың ішінде оқып жатып клиент тауып кетіп, курстың ішінде оқып жатқан инструменттерді қолданып, 7 просмотр болып тұрған стористің ахватын 5000 просмотрға жеткізген қыздар. Бұл тамаша көрсеткіш. Бұл этавым не шутки дегендегі, бұл өте үлкен көрсеткіш. Айдалада мүлде мәсімемшік болам деген ойы да жоқ, тоқмасын тоқып, соны қалай жүргізсем деп ойлап отырған қыз, мәселен, е? Бізге практикалық тапсырмаларды клиент парақшасында орындап көріп, ары қарай 5000-ға дейін өсірген ахватын. Тамаша емес пе? Өз парақшаңызда толық практикадан өтесіз. Немесе клиентіңіз болса, жаңағы Ажар сияқты бірден клиент парақшасында өтесіз. Ахват артып, просмотр саны көтеріледі, клиент парақшасымен жұмыс істеуге толықтай дайын боласыз. Ортасынан жұмыс істеп кетесіздер негізінде көбіңіз, бірақ енді түп уәде бергіміз келмейді, өйткені курстың соңынан бастап жұмыс істеуіңіз мүмкін көбіңіз, бірақ курстың ортасынан жұмыс істеп кететіндер көп. Ары қарай сіздерде куратор мен тарифінде үй тапсырмасы тексеріледі. Кураторлардың әрқайсыңыздың орындаған тапсырмаңыз бойынша 100% кері байланыс болады. Әрбір үтір нүктелеріңізге дейін үй тапсырмасын орындап жібересіз уақытылы, болды. Сіздің кураторыңыз ол сабақты толықтай тексеріп, сізге қайтадан жібереді. Мына жерің қате, мына жерің дұрыс, мынаны былай деген сияқты толық кері байланыс жасайды. Сабақ жабық платформада өтеді. Сізге керегі смартфон және интернет. Телефоныңыз болса болды. Телефоның интернетің болса болды. Сабақ түсірілген алдын ала дайын тұрған сабақтар сіздерге өтеді. Одан бөлек сіздердің сұрақтарыңызға чаттарда жауап беріп жатады нелеріңіз, кураторларыңыз, мен болам чаттарда. Біз үнемі сіздерді бақылап, қарап, кер байланыс беріп отырамыз. Курсқа келіп алып, сұрағыма жауап ала алмаймын деп ойламаңыздар.
Бонусқа берілетін сабақ сіздерде инста-админ курсы. Бұның өзі үлкен интенсив, психологиялық дайындық, дұрыс установкалар бұл сабақтың басында. Клиентпен жұмыс, дұрыс упаковка, клиентпен келісім шарт, аудит жасау, техникалық қауіпсіздік. Бұл сабақтар сіздерге, бұл бағдарлама сіздерге, достар, бонус сабақтың бағдарламасы екенін еске салам. Бұл негізгі SMM-шік курсының бағдарламасы емес. Сатылым, целевая аудитория, экспертті ашу, контент түрлері, даму стратегиясы, жеке тұлғаның распаковкасы, оқырман жинау, продвижение, реклама каналдары, сторис контент, монетизация деген сабақтар сіздерде инста-админ. Бұл сіздерге сабаққа қосымша ретінде сыйлыққа берілетін курстың бағдарламасы. Оның өзі өте насыщенный, өте үлкен, өте маңызды, мазмұнды, интенсив. Ары қарай, бонусқа берілетін, дәл қазір брон жасаған қыз келіншектер сіздерді вообще мынандай қылып құттықтаймын, өте үлкен бір жирный құттықтау сіздерге, себебі сіздер қазір сатылымда жоқ, жұрттың қолы жетпей жүрген, өзінің бағасы 50 мың теңге тұрған кезінде жазу өнері деген курсты сыйлыққа аласыздар. Бұл бестселлер болған менің командамның ең үлкен, ең маңызды курстарының бірі болған жазу өнері курсы. Қазір курсқа толық төлем жасаған, брон жасағандар саналмайды, 5000 теңге төлегендер. Толық төлем жасаған жандардың барлығына осы жазу өнері курсы сыйлыққа беріледі. Толық төлем жасағандар жазу өнерінде, бұл үлкен 20 күндік өзі жеке курс. Бұл курстың өзіне оқып сіздер біраз жерге дейін кетесіздер. Бұл копирайтинг бойынша фундаменталды курс. Осыны ескеріңіздер. Копирайтинг бағдарламасына бір тоқталайын. Копирайтинг негіздері, оқырман аватары, бәсекелестерді зерттеу, офер, пост құрылымы, түрлері, жоспар, мәтін стилі, өз стиліңді, клиент стилін табу, мәтінді көркемдеу, сенімді мәтін, назар аудартатын тақырып түрлері, сатылымдық мәтін деген не, сатылымдық мәтіннің алты формуласы, мәтіндегі психологиялық триггерлер, айрықша сауда ұсынысы, SMM туралы бонустық сабақ, контент-маркетинг, контент-жоспар, сатылым воронкасы, 12-ші сабақта редактура, мәтінді оқылуға жеңіл ыңғайлы түрге келтіру, нейрокопирайтинг, мәтін мен миға әсер ету техникасы, сторителлинг сабағы, хикая арқылы оқырманмен тиімді коммуникация құру, 15-ші сабақта копирайтер ретінде табыс табу деген сабақтар. Қараңыздаршы, енді мына курс бар ғой, бір бестселлер. Бұл курсты біз жақында, қазір сатылымда жоқ, жақында қайтадан шығарамыз, және де бұл сабақтың бағасын мен 100 мыңнан кем қылмаймын. Бүк күл жеңілдік скидка дегеннің өзінде бұл сабақтың бағасы 100 мыңнан кем тұрмайды, себебі беретін құндылығы бұл сабақтың сондай. Сонымен дәл қазір толық төлем жасағандар осы сабақты да инста-админмен қоса тағы бір сабақты сыйлыққа алады. Достар, бұл мұншалықты біздің жомарт болып отырған себебіміз, ақыры осы курсқа ниет етіп, өзгергім келеді, оқығым келеді, табысқа шыққым келеді деп отырған қазақтың қара көздері болса, мен енді сый қылсаң сыпыра қыл деп өзімнің барлық жақсымды, бар мүмкіндігімді сіздерге көрсете алатын бар көмегімді бергім келеді. Ақыры SMM-шік болдың ба, копирайтингіңде 100% болсыншы, администраторлығыңда 100% болсыншы, SMM-ді де 100% біліп шығатындай мықты маман болыңыздар. Менің мектебіме осы Шуақ SMM School-дан оқыған едім, осы жерден нәтиже алған едім, міне деп жүретін, жарқырап жүретін шәкірттер болыңыздар. Одан да барып, мен қазір сіздерден бір курсымды аяп қалғанша, бір курсқа келген кезде керісінше 3 курсты бірақ алатындай осындай мүмкін жасағым келеді. Бірақ тағы да ескертем, вебинар үстінде төлем жасаған жандарға ғана жазу өнері сыйлыққа беріледі. Бұл курстың құны тым жоғары. Түсінікті ғой, иә? Так. Ары қарай, сонымен курс сіздерге, жазу өнер курс сізге не береді? Алгоритм түсінесіздер, портфолио жасайсыздар, позитивті орта және сертификат ала аласыздар. SMM-шік курсының басқа курстардан айырмашылығына тоқтала кетейін. Курсанттарымыз айтсын, қараңыздар достар, бұл жерде енді қайталанып кетті ғой. Өзім оқиым тарифінде де нәтижелер тамаша болады. Қараңыздар, бізде Несіп Жамал ханымның нәтижесін қараңыздар. Бір күнде 40 штук колготки саттым. Бір күнде 40 штук колготки саттым дейді. Бұл енді осы курста қолданған тәжірибелері, оқыған тәжірибелерін қолданып,
Мәселен, бір курстарға қатысып, стресс боп шыққам дейді. Маржан ханым күшті түсіндіреді дейді. Маржан біздің екінші спикеріміз. Так. Венера Жомартовна айтады, 405 000 теңгеге тауарға заказ бердім дейді. Әр заттың себебі есі бар дейді. 300-ға шуық шапка саттым бір аптада дейді. Көрдіңіздер ғой, мен 20 күннің ішінде сатылымда жүргендер, саудада жүрген қыз-келіншектер онлайн арқылы өздерінің саудасын көтере алады. Бір қыздар мысалы меруерт бізде клиенттермен келісіп жатырмын дейді, міне клиенттер біз өзіміз сынып атырамыз. Достар, айта кетерлік бір маңызды ақпарат, кураторлық топпен оқып шыққан жандарға біз не береміз? Вакансия чатына доступ береміз. Сіздер вакансия чатында отырасыздар, клиенттер маған хабарласқан клиенттерді мен сол жаққа жіберіп отырам. Так. Мінекей, әр түрлі бағыт, әркім өзіне керегін алады. Біреулер, мәселен, мүлден басқа салаға кеткен осы курстан кейін. Енді жиі қойылатын сұрақтарға жауап бере кетейік. Біз уже аяқтауға жақын қалдық. Ол, мен мүлден бұл саланы білмеймін, жұмыс істеп кете алам ба? Бұл курс базалық Instagram упаковкасы, онлайн мамандар кім, олардың міндеті қандай деген сұрақтардан, яғни түп тамырынан басталады. Фундаменталды курс, сондықтан нөлден бастай аласыз. Курсқа қанша уақытыңыз кетеді? 20-21 күн деп есептей беріңіздер, 20 сабақ болады. Күніне 2-3 сағат уақыт жұмсауыңызды қажет етеді. Сабақ оқуыңызға және де тапсырмаларды орындауыңызға кетеді. Клиент таба алмасам қайтем дегендер, клиент табу бойынша онымен жұмыс бойынша курста толық түсінік қалыптасады сіздерде. Онлайн маман болғым келмейді, мен блогермен бұл курсқа қатыссам бола ма дегендер. Иә, әрине, сіздер енді блогерлікті дұрыс өзіңізге пайдалы етіп жүргізесіздер. Жаңақ тарифтерге тағы бір тоқталамыз. Сонымен 50 000 теңге, 75 000 теңге, 170 000 теңге деген тарифтер қазір бізде 50% жеңілдікпен осы вебинар ішінде сіздерге ұсынылады. 37 500 теңгелік тарифті толық төлеп алғандарға жазу өнері бестселлер курсы сыйлыққа беріледі. Ал басқалардың барлығына инста админ курсы қосымша ретінде беріледі, қосымша бонус сыйлық ретінде беріледі. Стандарт тарифқа да, куратор мен тарифке де инста админ курсы сыйлыққа беріледі. Түсінікті, қалай төлем жасайым дегендер, скрин жасап алыңыздар, мына парақшаны басасыздар, не болмаса брон деп тұрған нүктені, мына тетікті басасыздар, сол тетікті басу арқылы модераторлар бар ма деп жатыр, модераторлар бармыз деп жазасыздар ма? Екі рет бөліп төледім дегендерді қабылдаңдар. Немесе мына QR-ды скриндеп алып, осы QR арқылы төлем жасасаңыздар болады достар. Копирайтингті бонусқа алу үшін бронь болмайды. Копирайтинг курсын бонусқа алу үшін толық төлем жасайсыздар. Ол курсты тек қана осы менің вебинарда көңілгейім ғана сіздерге сыйлық жасатып тұр. Айтпесе, достар, негізінде ол курс сыйлыққа жүретін курс емес. Өзі өте үлкен, өте маңызды, өте нәтижелі, мыңдаған шәкірт шығарған, мыңдаған кейс шығарған курс. Так. 5000-мен брон жасап қойсаңыздар болады, бірақ копирайтинг курсын олар ала алмайды ондай, е? 20000 плюс 17500 жібермейді. Жақсы, Шынар ханым, қыздар табады. Сіздің неңізді әселге жіберіңіздер, чектеріңізді әселге жібересіздер. Міне, әселдің номері тұр. 8705673457. Ана жерде кнопканы өзгертпейміз ба, Нұрғалым? Админ деген кнопка қосамыз ба? Қыздар, достар, қыздар, жігіттер көріп отырған, тамашалап отырған, дамығысы келетін, қазір мына жерге сіздерге басқа тетік қатсам деген тетік шықты. Бұл жерден сіздер бірден админге түсесіздер. Енді сіздер Каспиге емес, бірден админге түсесіздер. Администратор Әсел сіздерді тіркейді. Әселге бірден чек жіберу керек. Төменде чек тұр. Чектеріңізді жіберіп, куратормен, куратырсыз деп өздеріңіз жазып отырыңыздар. Копирайтинг деген жазу өнері курсы, я. О, толық төледім, ура, рахмет, one love сіз дейді. Рахмет сіздерге. Тексереміз, Шынар ханым, алаңдамаңыз. Бізде бірде бір біреудің тиынын жеп қою, біреудің ақысына кіріп кету деген нәрсе болмайды. Барлығы қаралады. Егер де төлеген болсаңыз, өзіңізде чектеріңіз сақталған болса, табылады. Ештеңкім ешқайда жоғалмайды. Алаңдамаңыздар. Түкте алаңдамаңыздар. Болдық қой, достар, сіздер қалайсыздар өзі?
Ақпарат жеткілікті болды ма, түсінікті етіп жеткізе алдым ба? Біздің курсқа келіп қатыссаңыздар, точно нәтижеге шығатындарыңызға көздеріңіз жетсе, біз қазір уже вебинарды аяқтауға жақынбыз. Әлде сұрақтарыңыз бар ма? Егер де сұрақтарыңыз бар болса, тағы да бір 10-15 минут уақыт бөліп, не жасайық? Сіздерге кер байланыс жасайық, мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. 25 мың теңгелік тарифте жазу өнері болмайды. Ол жерде инста админ курсы ғана беріледі, достар. 25 мың теңгелік тарифте жоқ. Куратормен оқитындар 37500 теңгелік тарифте жазу өнері бар. Жазу өнері де инста админ де бар. Ал 25 мың теңгелік тарифте тек қана инста админ курсы. Достар, қазір мен сіздерге енді ары қарай все өзіміз қалдық қой, өзіміз отырып шай ішетіндер қалдық қой. Чек шықпай тұр дейді, чек болмаса скрин экран. Шынардың ба? Шынар ханым, алаңдамаңыз, скрин экранына жібермей ақ қойсын. Әсел, Лала, Нұрғалым айтып жатыр, шықты дейді, чек бар, алаңдамаңыз, все тіркей беріңдер. 20001, 17500 бір жіберген екен. Вебинарға қатысушыларға тегін сыйлық жоқ дейді, жоқ емес, бар. Иә, бар, беріледі. Бірінші қатысам дегендер админді таубасын, не алысында тұрған тетікке. Бағдарламаны көрсетіңізші, не алайық деп дейді. Бағдарлама болғанда былай ғой, Айна ханым, 10 модульдің бағдарламасы, 10 модульден тұратын SMM-шік сабағы. Оның ішінде сіз SMM-ді фундаменталды, SMM деген не өзі деген тақырыптан бастап, клиентпен жұмыс істеу, оған распаковка жасау, сторисін қалай жүргізем, парақшасын қалай жүргізем, постты қалай жазам, тағы не, прогрев қалай жасаймын, сатылымды қалай жасаймын, вообще парақшада жеке брендті қалай қалыптастырам деген сияқты SMM-ге қатысты қандай тақырыптар, соның барлығын тереңнен толық осы сабақта қамтыдық, және де практикалық тапсырмалар болады. 90% практика болады сіздерде. Енді қазір мен оны табу үшін артқа қарай кетіп, мына жерде шатасайын деп отырмын, өйткені біздің мына неміз қазір, не еді мынау, слайдымыздың өзі 160 бет пе, бір нәрсе бет, 180 бет пе. Сонымен достар, тағы да бір екі, егер көзім жетпей жатыр, жоқ сенбеймін дегендер болса, Айша ханымның несін қараңыздар, парақшасын. Бізге келген кезде мынадай парақша еді, 8242 парақша болған, визуалы мынадай болған. Бізбен бір ай жұмыс істеді, командамен бір ай жұмыс істеген кезде бір тиын рекламаға ақша салған жоқ. 12 мыңнан оқырманы асып кетті, парақшасы күшті болып қалды. Өзінің суретін көрсетпесе де, ол кісі тамаша жүргізетін болды. Айша ханым, мінекей қараңыздар, визуалы көрініп тұр, я? Мен оқырман санын көрсеттім, міне 8 мың оқырманмен келген, 12 мыңнан астам оқырман, бірақ айда бір тиын ақша салмай, SMM-нің инструменттері негізінде ақша салмай тегін жүргізсек те керемет нәтиже береді, бірақ соны жүргізбейміз ғой, қолданбаймыз ғой көбіміз. Мінекей, оп-оңай, ары қарай толық аудит, упаковка, пост, сторис, лайк саны, лайк деген 10 есе өсті, аудитория белсенділігі артты. Бір айда 12600 оқырманға жетті Айша ханым, мінекей. Қараңыздар, упаковка біздің команда жасаған, мінекей, статистикасы. Ары қарай ақтолқын деп басқа клиент шығып кетті ме, не болды? Отзыв, клиенттер біздің шәкірттеріміздің айтып жатқан екен, сонымен біздің клиенттеріміздің клиенті риза болып жүреді оларға, Шуақ мектебі деп сіздерді айттым, инста парақшаларыңызды берді дейді, риза дейді қысқасы. Кураторсыз тарифте оқығандарда мені айтып жатыр мені. Ештеңе оқымаған, бұрын оқығам деп жатыр екен. Әсіресе, біне біздің сабақта әсіресе аккаунт упаковкасы мен жарнама сайт сабақтары өте әдемі ашып берген, сіздер прям түсінікті дейді. Біз түсінікті қып жеткіземіз, оны айтайын енді сіздерге. Бірденке түсінбей қалдым деген нәрсені мен өзім көтер алмаймын, командамда сондай менде уже өзіме әбден лайықталып алған, мен сияқты оларды четко сөйлейді, четко айтады, анық жеткізеді, кураторлар да сондай, енді ол жағынан алаңдамасаңыздар болады. 70-80 мың теңге табыс тауып жүрген жандар бар екен мына жерде қазір осы курстан кейін. Енді клиент алып жұмыс жасап жатырмын, клиент жоқ деп жүріп, бір жыл жүріппін, клиентке отказ бермей, берем деп, үш ұйықтасам түсіме кірмеген, бұл оқиға мені бір сат өсірді. Енді көбінесе бізде енді клиенттер көп топырлап жазып кетіп, одан өздері отказ беріп отыратын клиент, біздің шәкірттеріміз болады. Бұл енді көп жиі кездеседі, шәкірттер өздері отказ беріп отыратын кездер. Так, сонымен қанша адам көріп отыр қазір? Адамдар 62 адам қалыпты.
Шәкірттердің де кейстері көп, клиенттерімізде көрсетіп жатырмыз. Енді сіздердің біздің эксперттігімізге, біздің тәжірибемізге көздеріңіз жетті деп ойлаймын. Менің өзімнің жеке парақшам Шуақ деп аталады, команда парақшасы Шуақ СММ School деп аталады. Осы парақшаларда сіздерді күтемін, ол жақтарда да жақсы пайдалы ақпараттар беріп жүреміз. Осы курста сіздерді күтемін. Курста біз сіздермен тығыз, тікелей, күнделікті жұмыс істейміз. Бар болғаны 20 күннің ішінде сіздер өздеріңіздің өмірлеріңізді 180%-ға басқа бағытқа бұрып жіберуге мүмкіндік аласыздар. Бұл мүмкіндік үшін шын мәнінде мынау 50% жеңілдікпен беріліп тұрған бағалар тіпті айтуға ұят, бір көйлектің құны ғой, былай қарасаң 25 мың, 37 мың теңге деген бағанаға өміріңді өзгертуге жолдама алу деген бұл тамаша мүмкіндік. Шын мәнінде солай екеніне мен осы саланың ішінде жүргендіктен 200%-ға көзім жеткен адаммын. Сеніңіздер, бастаңыздар, өзгеріңіздер, өз өмірлеріңіз үшін жауапкершілікті өз мойындарыңызға алыңыздар. Сонымен мынау қатысам деген тетікті бассаңыздар, админге түсесіздер, админнің нөмірін скриндеп алдыңыздар деп ойлаймын. Қазір сіздерге осы вебинарды тамашалағандарыңыз үшін сыйлық тетігі ашылады. Иә, Нұрғалым? Сол сыйлық тетігін басып, сыйлықтарыңызды ала аласыздар. Телеграм каналға өтесіздер, бірден сол жақта сіздерді сыйлықтарыңыз алдарыңыздан күтіп алады. Рахмет көп-көп. Маған ұнады. Маған сіздермен бірге болу ұнады. 2 сағат уақытымыз кетті. 9-да бастағанбыз. 2 сағат уақыттың ішінде мен сіздерден тамаша энергия алдым. Сіздермен бірге жақсы ой бөлістік. Кері байланыстарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.